Ассаламу алейкум, хабар арнасын қосқан көрермен. Қайырлы таң, қазақ елі. Эфирде жаңа күн бағдарламасының сейсенбілік саны. Сөз басында аңдатпа. Түйе сүті емдік қасиеті жағынан жоғары бағаланады. Себебі түйе сүтінің құрамында майлар, ақуыздар, әртүрлі минералдық заттар мол. Ертеде халық емшілері ауруға шалдыққан жанды осы жануардың сүтіне шомылдырып емдеген екен. Бүгінде дертке шалдыққан жандарға шипа беріп, сауықтыру орталығын ашқан Өтеміс атамыздың шаңырағында қонақтамыз. Бізбен бірге болыңыздар. Таңертең уақытыңыздың тығыздығына қарамастан, әдемі шаш үлгісін жасауға болады екен. Қалай дейсіз бе? Ендеше бірер минуттардан кейін сізге көрсететін боламыз. Жаңа күн сәтті өту үшін таңертең ұйқыдан оянған соң аш қарынға су ішу керек. Сонан соң бетті суық сумен жуу керек. Күн бойы сергек жүргіңіз келсе, ерінбей 5-10 минут уақытыңызды жаттығуға арнаңыз. Ал қандай жаттығу жасаймын деп бас қатырсаңыз, жаңа күн бағдарламасын көріңіз. Қайырлытан құрметті көрермендер, сіздермен бірге мен Дәулетқали Жасұлан. Және де біз бүгін Годзюрю каратэнің бірнеше таңғы жаттығуларын көрсетеміз. Менің әріптестерім Сәулет және Дәулет. Ал бастайық. Ал енді біздің бірінші жаттығуымыз аяқ бұлшық еттерін қыздыруға арналады. Ал бастайық. Бір, екі. Көбірек басамыз. Бір, екі. Бір, екі. Келесі жаттығуымыз, ал енді екінші жаттығуымыз арқаның бұлшық еттерін толықтай созуға арналады, омыртқа және желкеге көп пайдасын тигізетін жаттығулар. Бір, созыламыз, толықтай созыламыз, және де тізені бүкпей жерге қолымызды тигіземіз. Екі, бір, екі. Үшінші жаттығуымыз мойынның бұлшық еттерін кішкене жиыруға арналады. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш. Достар, бүгінгі арналған жаттығуларымыз аяқталды. Сау болыңыздар. Мұғалімнің біліктілігін арттыру заман талабы. Бүгінде ұстаздардың біліктілігін арттыруға бағытталған арнайы орталықтар да бар. Орталықта ұстаздықтың қыр-сырымен таныстыратын мұражай жұмыс істейді. Мұражаймен жақын танысу үшін тілшілер арнайы бейне материал дайындады. Алматыда мұғалімдердің біліктілігін арттыру музейі бар. Музей былтыр желтоқсан айында ашылған. Мұражайда еліміздегі ұстаздардың біліктілігін арттыру ісінің пайда болуы мен дамуын дәлелдейтін құнды құжаттар бар. Музейді құру жұмыстарымен 8 ай айналыстық. Мұндағы құнды құжаттар мен суреттер еліміздің түкпір-түкпірінен жиналды. Мысалы, кейбір құжаттарды түрлі ғылыми институттардан, ал кейбір мәліметтерді жеке тұлғалардың өз архивінен алдық. Бұл еліміздегі смарт музейлердің бірі. Музейдегі барлық ақпаратты арнайы кодты енгізіп, смартфон арқылы қазақ, орыс, ағылшын тілдерінде оқи беруге болады. Біздегі ерекше экспонаттардың бірі 1941 жылы қазақ тілінде жарыққа шыққан «Халық мұғалім» атты журнал. Осыған қарап Ұлы Отан соғысы жылдарының өзінде мұғалімдердің біліктілігін арттыру жұмысы тоқталмағанын айқын аңғаруға болады. Музей өрлеу біліктілікті арттыру ұлттық орталығы қабырғасында ашылған. Елімізде білім беру саласының кадрларын дайындау тарихына куә боламын десеңіз, аталмыш музей нағыз ақпарат көзі. Мұражайдағы мағлұматтар тек тарихты ғана толғамайды. Қазіргі таңдағы ұстаздарды даярлаудың заманауи даму үрдісін де кең көлемді қамтиды. Музейге кез келген сала қызметкерлері, студенттер мен оқушылар тегін кіре алады. Тойгүл Нұржанқызы, Ильхам Аюпов, Жаңа күн. –
жаңа күн бағдарламасы таңғы астың сан түрін әзірлеуді үйретеді. Ендеше дәл қазір экранға жақынырақ отырыңыздар, өйткені таңғы ас әзірлейміз. Абзал, қайырлы таң. Қайырлы таң. Сәлеметсіз бе, Абзал? Бүгін қандай таңғы аспен қуандасыз? Бүгін біз өте керемет таңғы асты дайындаймыз. Самұрауға қосылған омлет. Анаң қараңыз. Өте оңай, өте дәмді болады. Керемет, не тұрыс? Тамаша. Біз көмектесейік. Әрине, самұрауақта берейін. Осыны туралы әдісінде көрсетіп жіберейін. Кішігірім болса 4-ке бөліп, үлкендер болса 6-ға бөлсек. Ал ішіне қосатынымызды айтып кет, Ақберген. Сен айтпадың ғой. Бізге не керек болсын? Бізге әрине самұрауақ, жұмыртқа, сүт, өсімдік майы және де сарымсақ. Болды. Осылай тұрайын, иә? Иә, дәл осылай. 4-ке бөле салады екенбіз саңырауақты. Сонымен бірінші саңырауақты тура болады екенбіз, одан кейін жұмыртқа. Қанша жұмыртқа керек бізге? 3 жұмыртқа жетіп қалар. 3 жұмыртқа жетіп қалады, иә. 3 жұмыртқаға 4 саңырауақ дедік, иә. Нанды 6-ға бөлейін ба? Иә, міндетті түрде 6-ға бөлейміз. Аты дөу болып кетеді сол. Үлкен болып кетеді. Иә. Енді жақсылап араластырып аламыз. Төрт саңырау лақты да осылай бөліп шығайын, е? Иә, бөлсеңіз жет. Саңырау құлақ қосылған омлет. Енді бір сарымсақты турап жесеңіз. Қалай тұрамыз оны? Майдалап тұрай берсеңіз болады. Иә, қазір осы саңырау лақпен бірге қуырып аламыз. Неге саласың да? Сосын турайсыз саласың болады. Міне, көрдіңіз ба? Қандай әдіс? Үстінен баса салады екенбіз, одан кейін турайды екенбіз, иә? Сол кезде тез әрі ыңғайлы болады, әрі майда болады. Осыны қуыра берсеңіз болады саңырауақты. Жақсы. Иә, бірінші табанын қыздырып алып. Май құйып, иә? Май. Иә, артынан. Сарымсақты. Сарымсақ. Бірінші сарымсақты қуырамыз. Иә, сарымсақты кішігірім қуырып, ары жағын саңырауаққа салып берсеңіз болады. Мына май жеткілікті ау деймін, бір екі қасық. Иә, жетіп қалады. Өйткені саңырауақты өзінің суын береді. Сөйлерін шығарады саңырауақ, сондықтан құрметті көрермендер, кішкене ғана бір ас қасықпен екі қасық сұйық май құяды екен сіздер. Есін жақсы көремін осы сарымсақ. Өте керемет. Ал енді мен омлетті дайындап алдым. Ол үшін маған 3 жұмыртқа және де сүт қажет болды. Кішкене тұз, кішкене бұрыш. Саңырау құлақпен сарымсақты қуырып жатырмыз, иә? Иә, саңырау құлақпен сарымсақ. Ал мен арнайы құймақ пісіретін таба алдым. Өйткені бұл табада өте жақсы піседі. Бұл да құймақ сияқты бола ма? Жоқ, омлет болады. Яғни негізінде дайындалу құймақ сияқты болады. Шүгірі май. Қаншалықты қатты қуыруымыз керек біз саңырауқұлақ пен сарымсақты? Дайын болғаны осы жетеді. Иә, осылай қуырыла тұрсын. Көп араластыра берсеңіз де ол қуырылмай, ол өзінің суымен пісіп кетеді. Сөлін шығарып пісіп кетеді. Бізге қуырылғаны қажет. Қызарып қуырылғаны керек. Неге қараңыздар? Омлетті құйдық. Сарымсақ пен саңырауқұлақ қуырылып жатыр. Кішкене қызартып аламыз. Әрқайсын жеке-жеке аударып алады екенбіз. Не болмаса, қазір не болмаса, иә? Қандай жақсы. Мен бұлай істей алмайды екенмін. Кім істей алмайтын болса, онда жеке-жеке аударыңыздар. Иә, істей алмайды екен. Онда Айнұр сияқты жеке-жеке аударыңыздар, иә. Үстін жауып қоймыз керек, иә, омлеттің? Иә, үстін жауып қойдым, тез піседі сонда. Саңырауқтың өзін бұлай жіберсе болады екен, иә? Иә, әрине. Керемет қуырылып жатыр. Көрермендеріңізге жетпей жатқан шығар, иісі бөлек болып жатыр енді. Тамаша. Біздің саңырауқ дайын болған сияқты. Екі жағынан бәрін қуырып алдық. Сарымсақ күймес үшін біз өшіреміз ау деймін, Абзал? Иә, өшсін. Иә, кішкене. Мен жүрегім келеді дәл осы айтамын. Иә, бай. Керемет қой. Иә, күшті. Үйіңде отағасы тұрса күнде таңертең. Жалпы енді лақтырып жатсаңыз дейсіз ба? Таңертең. Жаным тұрш таңғы ас десек. Астөмеге кіріп қалсаң күйеуім дейді. Керемет. Күйеуім таңғы ас дайындап жатыр дейсіз ба? Иә. Абзал үйленген қызды арман жоқ қой.
Абзал, бірақ үйленгеннен кейін ас үйге көп көрмейтін шығарсыз. Иә, өйткені ас үйде ол жұмыс. Ас үйден шаршап кететін кезіңіз бол, тамақ істеп шаршап кетеді. Үйде енді ас үйдің қожайыны әйелі адам десе болады. Дұрыс айтады Абзал. Бізге тек жұмыс істейсіз ғой. Иә, бізге тек қана жұмыс. Ер адамның ас үйде жүргені былайша айтқан кезде кішкене кедергі келтіреді. Кедергі келтіреді қыз-келіншектерге. Сондай ма? Иә. Біз тек қана тамақты дайын тамақ. Қыз-келіншектер армандайтын сияқты. Жоқ, керісінше. Қыз-келіншектер тамағын дайындап, алдына бергенде, ой, қандай дәмді деп жесе, керемет емес пе? Сол үшін олар дәмдірек, одан да дәмдірек дайындауға тырысады. 8-ші наурызға мысалы ер азаматтар жаңа. Енді 8-ші наурызға болады. Иә, 8-ші наурызға болады. Туған күнде болады. Ал енді ыдысымызды алып, омлетіміз дайын, а? Иә, омлетіміз дайын. Кесіп-кесіп, иә. Иә, кессек те болады, кеспесек те болады. Бүтіндегі салса. Иә, қалай ыңғайлы. Ірімшік те қосып жерсек болатын шығар, иә? Иә, әрине, кез келген. Иә, өйткені мен ірімшікпен жақсы көремін омлетті. Кішкене үркіштен өткізіп. Біз бүгін саңырауақпен. Тамаша. Ақырын ғана саңырауақты салып қоятынбыз, иә? Сарымсақ қосылған. Тәбетіңізді ашып, күні бойына керемет сондай қорғанмен самсақтың иісі қалмайтын сияқты, иә? Иә, самсақтың иісі болмайды. Күні бойы сергек жүрулеріңізге көмектесетін атағам. Таңғы асымыз дайын. Рахмет, Абзал. Керемет таңғы ас. Мінекей, құрметті көрермендер, біздің тағамымыз дайын болды. Таңғы астарыңыз дәмді болсын. Кино адамның әсіресе жас ұрпақтың санасы мен ұлттық тәрбиесіне тікелей әсер ететін өте ықпалды құрал. Қазір отандық кино туындылар халықаралық фестивальдерде де жүлделі орындарды алып, шетелдік мамандардың зор ықыласына ие. Сондықтан еліміздегі кино өндірісіне мемлекет тарапынан қолдау көрсетіліп, жаңа бастамалар қолға алынуда. Мәселен, биыл отандық киноны дамытуға арналған тұңғыш заң жобасы әзірленіп жатыр. Ол наурыз айында үкімет қарауына ұсынылып, мамырда парламентте қаралады деп жоспарлануда. Бұл заң Қазақстан кинематографиясының өркендеуіне, дамуына өз үлесін қосады. Өткені қарап отырсаңыздар, бүгінгі таңда мәдениет және авторлық құқық туралы заң аясы қазақ кинематографиясына өте тар болып отыр. Өткені өздеріңіз көріп отқандай, қазақ киносы күннен күнге қарқынды түрде дамып келе жатыр. Түрлі жанрдағы фильмдер, киноның түрлі салаларда дамып келе жатыр, түрлі қызмет көрсету саласында дамып келе жатыр. Сондықтан да осы орайда осындай кино туралы бөлек жеке заңның болуы әбден қажет ақ. Демек, алдағы уақытта қазақ киносының бойына қан жүгіріп, тамаша туындылар жарық көруі мүмкін. Кино саласының жілігін шағып, майын шетін майталмандар, кино индустрия туралы заң отандық киноның дамуына зор ықпал ететінін жеткізді. Заңның ішінде мынадай пункттар қарастырылған. Ол идеологиялық, әлеуметтік маңызы бар фильмдерге, жобаларға 100% қолдау білдіріледі. Яғни бұл дегеніміз қазақ өнеріне, ұлтқа, оның қазаққа деген бір жанашырлығы айқын көрініп тұр. Және де тиісінше авторлық және де комедиялық фильмдерге, және түрлі жанрдағы триллер, коммерциялық фильмдерге 30 және 70%-дағы қаржылай көмек көрсетілетін болады. Бұдан бөлек мәдениет және спорт министрлігі 2050 жылға дейін кино саласын дамытуға арналған тұжырымдаманың жобасын әзірлеген. Тұжырымдаманы және заң жобасын дайындауға кино саласының жетекші мамандары мен сарапшылар, соның ішінде шетелдік әріптестер атсалысты. Алайда кино драматург Ерлан Төлеутай заңның артықшылықтарымен қатар кемшіліктер де бар екенін тілге тиек етті. Заңды өзі қабылдаймыз дегелі өте көп уақыт өтті. Бұл заңды қабылдау оңай болмай жатыр жоғарыға. Бұл заңды қабылдауда мына лобби жасау байқалады. Бәрі осы кино арқылы пайда тапқысы келеді. Міне мына заңдағы бір сол көзге көрінбейтін қып жазылып қойған жерлер бар мына. Белгілі бір топтар осы заңның аясында бір ақша тауып кетпей ме? Сол ақша тауып үшін жасалып жатқан заң емес пе дегенде бір күдік мазалайды мына киногерлер қауымын.
өткенде сол осына депутаттар келгенде қазақ фильмде сол да сөз болды. Өткен жылы Қазақстанда бас аяғы 281 фильм прокатқа шыққан. Олардың 225-і шетелдік болса, 42 картина ресейліктердің еншісінде. Қалған 14 фильм ғана отандық туынды екен. Оның жетеуі Қазақ фильм киностудиясының өнімі. Мысалы Құнанбай мен Аманат, Анаға апарар жол мен Алмас қылыш сынды фильмдер көпшіліктің көңілінен шыға білді. Бірақ бір өкініштісі, Қазақ фильм киностудиясы түсірген фильмдердің өзін-өзі ақтап немесе пайда тапқан кез аз. Кино өнерге ол идеология, ол өнер оған қаржы салу керек, одан қаржы қайтару үшін, мысалы, кино өнерден табыс табу үшін Қазақстанның халқы 50 миллион болу керек. Соған сай кино театрлар жүйесі жұмыс істеу керек. Бізде оның біреуі жоқ. Біздің халқымыз 20 миллионға жаңа жетті ме, жетпеді ме? Иә. Оның жаңағы жартысынан көбі орыс тілді, жартысы қазақ тілді, ала-құла кино көретін тас бізде қауым да жоқ. Көрдіңіз бе? Сондықтан ана ешқашанда ол бізде мына қазақ фильм рентабельді бола алмайды. Еліміздің кино туралы заңы ұлттық кино өндірісін қолдауға және саланың дамуына сүбелі үлес қосатыны сөзсіз. Сымбат Ғалымбекұлы, Ернұр Айдарбек, Жаңа күн. Қазақ футболын қайтсек дамытамыз. Отандық футболдың даму жолдары мен мүмкіндіктері жайлы менеджер Әбдірахман Шерхановпен әңгіме өрбітеміз. Қайырлы таң, Әбдірахман. Қайырлы таң. Бүгінгі таңда қазақ футболын дамытуға қандай жұмыстар атқарылып жатыр? Бүгінгі таңда біз специалистер мамандырылған Қазақстанға алып келіп, футболға жайында бір көз қарастарын көріп, бізге пікірлерін, ойларын тастап кету. Соңғы 2-3 айда біз осы жұмыспен айналысып жатырмыз. Демек, шетелде мамандар келіп, қазақ футболына өз пікірлерін білдіріп жатыр дейсіз ғой. Иә, содан көріп, біз өзімізге бір нүктелерін алып, соған қарай біз бір көз қарасын алып, бір мақсат қойып, сол жолда дамытамыз. Яғни тәжірибе алмасып жатсыздар. Иә, өте маңызды тәжірибелер, себебі Еуропа елдеріндегі футболдар көріп жатсаңыздар, қазіргіден де өте қатты дамып кеткен. Ол тәжірибе бізге мүлдем қатты керек болады, себебі біз бір нақты көзқарасты көрініп, сол футболдың дамытын жасауымыз керек. Жалпы қазір Қазақстанға шетелдік футболшылар жиі келеді. Түрлі қазір, мәселен, балаларды жинап, қарап, солардың ішінде қазақ баласы көзге ілініп, сондай бір жағдайлар болды ма? Иә, мен қателеспесем, 11 мен 14-ші қаңтар аралығында, иә, сонау Алматыда УЕФА-дан мамандар келіп, қазақстандық жас аяқ допшыларды көріп кеткен екен дейді. Иә, дұрыс айтасыз, 11-14 аралығында Алматы қаласында біз сынақ өткіздік футболшылар арасында. Ол жақта тек Алматы емес, бүкіл аймақтардан келді, Қазақстаннан. Сол неге біз Антонио Фернандес Марчан деген Ла Лиганың спорттық директорын бізге келіп, сол сынақтарды тексеруін ұнаған балдар болса таңдап, бізге көмек беруіне жәрдемші болды бізге. Нәтиже бар ма қазіргі таңда? Нәтиже негізі бар, бірақ біз 24 баладай таңдадық, қабілеті бар, бірақ арасынан тек бір ғана бала, бізде айтады ғой, бір бәріміздің арманымыз бар ғой, бір ауылдан бір бала бір күні бір қазақ футболын көтеріп тесіп шығады деп айтады. Сол оқиға жайлап-жайлап іске асып жатыр деп ойлаймыз. Себебі мен оның алдында өмірімде естімеген Өскемен қаласының аймағында бір ауылдан келген бір бала болды Алматы қаласына. Сол кісіні өте таң қалдырды. Себебі ол кісі, біз қасында тұрдым ол кісінің, ол кісі айтады, мына баланы белгіле деді. Егер бұл мені таң қалдырса, мен бұл баланың көтеруіне бір жолдарын жасайым деді. Соны айтып бітпес, қараған кезде бір секундта 4 баланы алдады. Былай айтсақ енді, Фин Зидана дейді. И ложный замах жасап, 1 секунда 4 баланы алдағаннан кейін бұл айтты, папасына келіп, мына балаңыз ұнады, маған беріңіз деді. Папасының көзінен жас толып, ол не айтарын білмей, сондай бір керемет бір оқиға болды сол жерде. Демек, біздің жас аяқ допшы қазір шетелде тәлім алуда, иә? Қазір сол жағдайын бәрін жасауға бүкіл мүмкіншіліктерін жасап жатырмыз. Құдай қаласа, Мадрид қаласынан бір тест өзін бір көрсетеді деп үміттенеміз.
Керемет Абдрахман, бұл өте қазақтарды, қазақ елін қуантатын өте бір керемет жаңалық деп ойлаймын. Абдрахман, сұхбатыңызға көп рахмет, ісіңізге береке тілейміз. Жақсы, рахмет. Күндеріңіз шуақты болсын. Жақсы, рахмет, сау болыңыздар. Театр өмірлік сұрақтарға шешім табатын мекен. Бүгінде қазақ театрлары заман талабына сай қойылымдарды көрермен назарына ұсынуда. Сондай қойылымның бірімен тілшіміз Әйгерім Аман таныстырады. Артишок театры көрермендерін үнемі ерекше қойылымдарымен қуантып келеді. Көрермен жаңа туындылармен қатар репертуарындағы өзге де қойылымдарын асыға күтеді. Сондай қойылымдардың бірі «Прямо по Төлеби», яғни «Тура Төлеби бойымен» деп аталады. Көрермен назарына 2013 жылы ұсынылған. Режиссері Галина Пьянова тұсаукесерінің сәтті өткенін айтты. Әр көрермен жылы қабылдады дейді. Әрине, олай болуы орынды. Себебі қойылым Алматы қаласы жайында. Когда мы стали задумываться о том, ең алдымен Алматы қаласының әуені, иісі қандай, және басты кейіпкерігім деген сұрақтарға жауап іздедік. Алғашқы нұсқаларды көшелерде қойдық, көрерменнің қызығушылығын байқадық. Содан соң әр қойылым сайын өзгертулер енгізіп отырдық. Яғни қазір сахнада көрсетілетін қойылым көрерменмен бірлесіп жасалған туынды десек те болады. Крутой эксперимент на тот момент. Расымен қойылымды тамашалап отырып, көз алдыңызда Алматының тарихы өтіп жатады. Сонау Верныйдан бүгінгі дейінгі әсем Алматы. Тек қаланың ғана емес, мәдениетіміздің тарихына көз жүгіртесіз. Қала біздің бейнеміз, Алматы ол біз. Қойылымның тура Төлеби бойымен аталуы тегін емес. Біз шаһардың белгісін, таңбасын іздедік. Алматылықтардан өзгелер мұны бірден түсіне қоймас. Ал кейде осының өзі де көрермендерді тартып тұрады. Төлеби көшесі Алматыны толық басып өтеді десек те болады. Және ол қаланың әртүрлі бөліктерін жалғап тұрады. Қойылымда актерлер бірнеше рөлді сомдайды. Әр кейіпкердің Алматыда өтіп жатқан оқиғасы бар. Менің негізгі кейіпкерім Құралай есімді офис қызметкері. Ол танысы бар, бірақ таланты жоқ. Өзінің саласы бойынша білімі аз. Қойылымда әр кейіпкердің әр оқиғасы әр уақытты қамтиды. 50-60-2000 жылдар бәріміздің оқиғамыз қосылып, бір тарихты жасайды. Алматы жайында мұндай туындылар арта берсін деген ниеттемін. Алматы тарихы тереңдегі қала. Әр көшесінің өзіндік қайталанбас бейнесі бар. Театр ұжымы сізді қойылымға шақырып, біз бен сіздің Алматыны неге сүйіп, не үшін осы уақытқа дейін бұл қалада екенімізді жеткізуге тырысады. Әйгерім Аман, Станислав Фролов, Жаңа күн. Құрметті көрермен, кезек ел және әлем ақпараттарында. Жаңалықтардан соң Жаңа күн қайта жалғасады. Арнамыздан ауыспаңыздар. Көңілдің кейбір сәттерін өлең жырлармен өрнектегенге не жетсін? Әр таң сайын бізбен бірге поэзия әлеміне саяхат жасаңыз. Кезек поэзия айдарында. Бұл жарыққа аяқ басып туған жер, кіндік кесіп кірімсенде жуған жер. Жастық алтын қайтып келмес күнінде ойын ойнап, шыбын шіркей қуған жер. Жаратылдың топырағынан сен түбім, жалған жоқ, бәрі сенен жан тәнім, сенен басқа жерде маған қараңғы, жарық болар, шолпанайым сен күнім. Тәт суың, дәм аузымнан еш кетпес, қалың нуың қыр суыңа жер жетпес, кең далаңда ойын ойнап қалсамшы, жазу болып, адамзатқа ер жетпес. Балақтырып, қозы қуып жарысып, батпағыңа тең құрбымен алысып, түнді ақ сүйек алты бақан ал күндіз, үйретемде басы отайға жабысып. Адам басы Алла добы деген рас. Қалай қуса солай кетпек сорлы бас. Кім біледі, мен де шетке кетермін. Туған жерім сені тастап, басым жас. Қайырлы таң, қазақ елі! Акне емделе ме? Жалпы бұл дерттен бет терісі қайта қалпына келе ме деген сұрақтар сізді жиі мазалайтын болар. Бүгін біз сіздерге аталмыш бет терісінің ең күрделі проблемаларының бірі акне туралы айтамыз. Акне 17-16 жастан басталып шығатын проблема. Содан кейін қол бактериясынан қолымызды жумай, терімізді ұстасақ, шашымыздың бактериясынан пайда болатын безеулерді акне деп айтамыз. Ол жағдайда міндетті түрде қолымызды жуып, бетімізге күтім жасаған ең бастысы. Одан кейін
косметолог маманға барып, кеңес алғаннан кейін, терінің түрін анықтап алғаннан кейін, біз түрлі косметологиялық гель, сүт, тониктерді пайдалануға кеңес береміз. Әсіресе жасөспірімдерде бет терісі қабынып, салдарынан терінің майлылығы арта түседі. Нәтижесінде ұзақ безеу шығып, акненің бастапқы белгілері пайда болуы мүмкін. Сондықтан бет теріңіз жағымсыз факторлардың әсерінен жиі зардап шегетін болса, міндетті түрде айына бір рет косметолог маманның көмегіне жүгініңіз. Акне жыныстық жетілу барысында адам ағзасында гормонды өзгерістер орын алған кезде де пайда болуы мүмкін. Бірақ дәрігер мамандар аурудың тұқым қуалайтынын да тілге тиек етті. Сондай ақ жүйе күйзеліске ұшыраған кезде де шығуы бек мүмкін. Жасөспірім шақта пайда болса, акнеден айығу оңай көрінеді. Акне пайда болған жағдайда міндетті түрде косметолог маманға жүгіну керек. Одан кейін косметологтың кеңесі бойынша барлық кеңесін жасап тұру міндетті. Ең алдымен ол косметолог маман берген крем, тоник, маскалардың бәрін жасап тұрса, содан кейін адамның зат алмасу процесін жақсарту үшін су ішіп тұру керек күнде. Одан кейін бет күтімі де күн сайын ажарлы әдемі болып емделіп кетеді. Емделу барысында аштыдан, тәттіден, майлыдан бас тарту керек. Беттің тазалығын сақтау кез келген адамның күнделікті тәртібіне айналуы тиіс. Әсіресе қыз-келіншектер бет терісінің артықшылығын білмей жатып, түрлі жақпа майларды жағуына тыйым салады дәрігер мамандар. Күнделікті жеке тазалығыңызды сақтап, салауатты өмір салтын ұстанып жүрсеңіз, деніңіз сау, әрі тартымды бола түсесіз. Әсел Сапарбай, Ильхам Аюпов, Жаңа Күн. Бүгінгі қазақ киносына қандай актер қажет? Актер болу үшін жоғары оқу орнында білім алу міндет пе? Бұл сауалдарға студия мейманы актер Мейір Шәріпханмен бірге жауап іздейміз. Қайырлы таң, Мейір. Студиямызға қош келдің. Қайырлы күн. Сонымен бүгінгі таңда актер мамандығынсыз болмаса да киноға түсетін жастар көп. Жалпы бұл дұрыс па, бұрыс па сіздің ойыңызша? Негізі ол 100% дұрыс. Себебі қазір бізде актерлар болсын, әншілер болсын көп қой. Мысалы, 7 жастағы балалар бар, 10 жастағы балалар бар. Олар мысалы академияны бітіре алмайды ғой. Иә. Олар оқымаған актерлар болып есептеледі мысалға. Олардың киноға түсуі мысалы 100% дұрыс. Бірақ енді оларға көбірек ең талап ететін нәрсе білім керек. Шоқан Уәлиханов атамыз айтқандай, халыққа кенелемін десең, өз біліміңмен, азаттылығыңмен күштен дейді да. Сол себепті халықты халыққа, адамды адамға жетелейтін ол тек қана білім. Мысалы, қазір бізде үлкен киноларда бас көтеріп жүрген, мысалға айтатын болсақ, Тәуекел Мүслім мысалы ағаларымыз, Санжар Мәдиев ағаларымыз мысалы, олардың барлығы мамандықтары саласы басқа. Бірақ кино саласында өздерінің орындарын көрсетіп, халыққа ұнап жатыр. Тапқан, орындарын тапқан актерлер. Yeah, сол себепті 100%-ға ол оқыса да оқымаса да іштегі талант, Алла Тағала берген талантты олар шығарады ғой. Қалай да болсын, тұлға болғаннан кейін талант өзі сарқылмас дүние ғой, негізі қарап тұрсаңыз. Ол қалай да болсын, ол киноға түсуге мүмкіндігі бар. 100%. Ал жалпы енді бізде көп адамдар актер болғысы келеді, жастар актер болғысы келеді. Осы кезде оқымағандар қалай актер болу үшін қандай қадамдар жасау керек, қандай білім алу керек? Мәселен, оның жоғары оқу орында білімі бар делік. Бірақ енді актер болғысы келеді, мәселен, курстарға бар жатады. Солай қалай дамытуға болады өздерінің актерлік қабілеттерін? Негізі актер адамға көбірек негізі ойлылықты талап етеді. Ізденісті талап етеді ғой. Қарап тұрсаңыз, іштегі талант толып міндетті түрде шығады деп отырмын ғой. Оны ары қарай өзінің тәжірибесіне салып, егерде актерлік курстарға, 3 айлық курстар бар мысалы, соларға барып, өзін ары қарай дамытатын болатын болса, болмаса, жаңағы үлкен ағаларымыз бар, солардан ақыл кеңес алып, көбірек кітап оқып,
білім алатын болса, ол міндет түрде дұрыс есептейм. Сонда мүмкіндік бар, е? Керемет, өте керемет мүмкіндіктер берілген қазіргі актерларымыз болсын, оқыған, оқымаған жандар болсын. Қазір қазақ киносы қарқынды дамуда. Күн өткен сайын кинолар, керемет премьералар болып жатыр. Сіздің ойыңызша, маман ретінде, қазіргі режиссерлер, актерлерді қай үрдіс бойынша іріктейді? Қандай талаптар қойылады? Қазір бізде режиссерлердің талабы әркімдік әр қалай ғой. Мысалы, бірақ 90% талантына қарайды да. Талантқа қарайды. Кәсібилігіне қарамай, талантына қарайды. Талантына қарайды, кәсібилігіне де қарайды. Бірақ кейбір режиссерлер типажға қарайды. Оны білесіздер. Түрқысап тұратын болса, оны міндетті түрде қанша жерден таланты болмаса да, режиссер кино түсіріп жатып, бір талды қозғалта алмасам, не үшін режиссермін дейді ғой. Сол себепті түрқысап тұратын болса, әрине, оны ары қарай психологпен жұмыс еткізеді деген сияқты өзің-өзің жолдары бар ғой. Көбірек ашып сөйлеседі, режиссерлердің өздері де психолог болып келеді. Олардың жұмыстары жақсы дүние шыққаны, оларға да жақсы ғой. Түсінікті. Ал енді мына заманауи қазақ киносына қандай актерлар керек деп ойлайсыз сіз өзіңіз? Енді қазір бізге, қазақ елімізге актерлардан енді ерекше актерларда бар ғой, енді жоқ емес. Тепсе темір үзетін адамдар керек ау. Көп тілді меңгеретін адамдар керек. Қазір бізде қазақ киносы көбірек дамып жатыр ғой. Техникамыз да дамып жатыр. Сол себепті қазақтарға жаңағы шет елдің тілдерін білетін азаматтар, білімді азаматтар ғой. Айналып келген кезде сол білімді азаматтар көбірек керек болады. Мейір, сұхбатыңызға үлкен алғысымызды білдіреміз. Бүгінгі күніңіз сәтті өтсін. Рахмет. Құрметті көрермен, осымен бағдарламамыздың бірінші бөлігін аяқтаймыз. Сөз кезегі әріптестерде. Доброе утро, дорогие телезрители! Вы смотрите программу «Жанна Кын». На календаре 23 января, вторник. Еще один зимний день, и пока никто не знает, каким он будет. Оставайтесь с нами, и позитивное настроение вам точно обеспечено. В этом году исполняется 145 лет со дня рождения Ахмета Байтурсынова. Не пропустите интересный материал. Эгоист или альтруист? Что может рассказать почерк о характере человека? Как эффективно бороться с раком? Фотодинамическая терапия в Казахстане и ее результаты. Не пропустите! Задача обновленного содержания образования – научить школьников применять полученные знания на практике. Каковы его плюсы как для учеников, так и для преподавателей? Об этом расскажут наши корреспонденты. Для школьников и учителей настало время перемен. По всей стране поэтапно внедряется обновленное содержание образования, основанное на опыте Назарбаев интеллектуальных школ. В прошлом учебном году по этой программе начали заниматься первоклассники, а с сентября 2017 года и учащиеся вторых, пятых и седьмых классов. Это программа совершенно другого поколения. Акцент делается не на знаниях, а акцент делается на способах получения этих знаний. Научиться подходить критически к этой информации, отсеивать то, что действительно важно, а что будет являться второстепенным. В своем послании Нурсултан Назарбаев отметил: будущее казахстанцев за свободным владением казахским, русским и английским языками. Поэтому сейчас для поэтапного перехода на трехязычие Министерство образования активно занимается подготовкой учителей-предметников. Внедрение трехязычия позволяет нашим ученикам свободно выражать свои мысли на трех языках одинаково – на казахском, на русском и на английском, так как преподавание ряда предметов ведется на этих языках. Предметы естественного цикла они ведутся в старших классах на английском языке, а география, история Казахстана ведется на казахском языке. В классах с обновленным содержанием образования сокращен объем домашних заданий и вводится новая система оценивания знаний – критериальная. По словам специалистов, эта методика позволяет более точно определить, насколько хорошо ученик усвоил пройденный материал. Критериальная система оценивания – это оценивание либо сделал, либо не сделал.
если сделал, то четко по каким-то критериям. То есть ребенок, видя эти критерии, он может самостоятельно даже решить, да, я выполнил вот это, вот это, вот это, соответственно, он может даже сам себя оценить. Я своей цели достиг, я осилил эту тему. Полный переход на обновленное содержание образования будет завершен в 2021 году. В следующем учебном году изменения затронут 3, 6, 8 и 10 классы. А в 2019-2020 году нововведения коснутся 4, 9, 11 классов. Мадина Жалмагамбетова, Ильхам Аюпов, Жанакун. Завтрак – это трамплин, с которого мы отправляемся в наступающий день. Но каким будет этот день, мы выбираем сами. И немаловажно, какой при этом у нас завтрак. Сегодня мы предлагаем вам позавтракать легко и очень полезно. Опять-таки, какая-то инсинуация на тему греческого салата. Сегодня в нашем салате очень много овощей, совсем немного лука. Ну а белок у нас сегодня представляет... Как будто бы я, да, тут сразу меня. Белок у нас сегодня заменяет брынзу, дорогие друзья. Самое главное, данный салат, Ален, я думаю, что он актуален во все времена и в любое, так сказать... В любое время суток вообще-то, и настроение да. в том числе тоже. Ну что, можно начинать, поехали. Жень, я тебе доверяю огурец. Отлично. Я тебе доверяю помидорку. Спасибо. Ну а всем остальным займусь сама. Жень, скажи, пожалуйста, как ты относишься к салатам, именно овощным? То есть не оливье, не селедка под шубой, такие тяжелые салаты, а легкое и полезное. Просто, слушай, насколько я знаю, мужчины не очень это любят. Они любят поесть очень хорошо, основательно. Плотно, скажи, да, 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 да. А салатами очень часто пренебрегают, что очень неправильно, нехорошо для здоровья. Ален, да, отличный вопрос, но все-таки, мне кажется, тот же самый греческий салат, это, повторюсь, это всегда актуально. Мне кажется, в любой ситуации может выступить даже неким гарниром какой-то такой более плотной пищи, какому-то более такому, может быть, немного вредному блюду. Поэтому вот с греческим салатом таких проблем никто никогда не испытывает. Я думаю, что круто. Сейчас позавтракаем. Ну, скажи, пожалуйста, как часто ты употребляешь салаты сам овощные? Ну, раз в 7-8 лет, то есть, как бы, всегда это, ну, надо. Вот я так и знала. Мужчины этим грешат, а, в принципе, и женщины тоже. А я, кстати, когда начинаю есть очень много овощных салатов, худею и хорошею. Чего и вам желаем, поэтому у нас сегодня такой полезный завтрак. Все режем кубиками. Цветной салат у нас и зеленое, и желтое, и красное. Всего и все? Много. И мы все это заправим обычным маслом. Можете взять оливковое, можете взять растительное, можете вообще не заправлять, в общем-то. Никаким маслом. Ну да, это уже, так сказать, по желанию, по вкусу нашего дорогого телезрителя и человека, который этим утром находится на кухне. Скажи, пожалуйста, а чем ты предпочитаешь сам завтракать? То есть что-то более плотное или легкое? Меня всегда поражают люди, которые не завтракают вообще, и при этом прекрасно себя чувствуют и нормально дотягивают до обеда. Да, есть такие люди, наверняка их не так много, но все-таки есть. Но если касательно меня, Ален, то я все-таки бы с каши делал начало своего дня. Поэтому... То есть у тебя все-таки здоровый такой Конечно. Завтрак? Конечно. Кашка, я думаю, что для мальчишки, которому 30 лет, самое то. А вместе с кашкой у тебя чай или кофе? Ну, вместе с кашей обычно у меня идет уже там порция солянки, там в дополнение идет тарелка борща. Понятно. То есть каша – это такой вводный ингредиент, да? Сделать вид, что завтрак все-таки здоровый. Так сказать, а-ля закуска, просто душ для желудка. Как часто ты готовишь дома сам? Смотри, это все по настроению. И часто настроение совпадает с моими юбилейными годами. Смотри, у меня кубики готовы уже. Отлично. Я, в принципе, так, я от тебя немножко... В шоке? И в шоке я отстаю, потому что с брынзой я почти справилась, да. Остался только лук. Потому что сейчас на этой кухне ты включаешь роль журналиста и задаешь мне огромное количество вопросов. Ну, ты же меня ни о чем не спрашиваешь, значит, тебе совершенно неинтересно вообще, что я ем, чем я это запиваю. Слушай, огромное количество вопросов, Алена, я для тебя готовила этим утром в приготовлении завтрака, но один из них, конечно, как ты?
С тобой, Жень, всегда отлично. Очень здорово. Самое главное, чтобы и у казахстанцев всех тоже все было с нами вместе, с тобой отлично. Смотри, у нас готовы кубики. Возможно, дорогие друзья. Алло, давай, мы все прости, будем не совсем смешивать получились здесь? Кубики, но все-таки. Я просто увлечен беседой. И самое главное, нам, чтобы нашему дорогому телезрителю было как минимум просто интересно смотреть за нами. Поэтому не все получилось совсем кубами, пока мы заговорились. Но все же, угу. Дорогие друзья, вот. Отправляй это все сюда. Да. Ты умничка, ты молодец. И еще один вопрос на засыпку. Ты сам любишь какую больше заправку? Чтобы это было маслица или все-таки майонез? Слушай, мне, конечно, все-таки за маслица как-то, потому что я считаю, что не то, что кашу маслом не испортишь, еще и ни один салат просто маслом не испортишь. Поэтому если уж добавлять, то все-таки... Согласна вообще, да, вообще я как майонез, я тоже компанейский, такой легкий, как бы, но все-таки вот если брать акцент масла или майонез, то все-таки масло. Угу. В общем, очень у нас простой сегодня завтрак, легкий, но посмотри, какой красивый салат. Очень красивый. Я была бы рада съесть его. Слушай, а мне где-то уже вот так вот раз и месяц июля где-то промелькнул, я вот смотрю на этот салат. Да, хотя, несмотря на то, что этим салатом можно угощать наших дорогих гостей и близких по духу людей, вот... салатом в любое время года. Несмотря на то, что сегодня январь, и за окном у нас прохладно в стране еще. Но все, близится уже весна. Жень, как мы его назовем? А-ля греческий? Или как-нибудь покреативнее? Давай вот без слова греческий, мне очень нравится название. Просто а-ля. Кстати, а-ля. Да. Хорошо. А-ля. Красивое такое таджикское имя а-ля. Ну что ж, салат а-ля готов, дорогие друзья. Очень свежо, очень вкусно и очень легко. А также свежий юмор сейчас будет дополнять ваш завтрак. Угощайся, наша дорогая страна. Доброе утро. Красиво жить не запретишь. Голосовые связки требуют постоянной тренировки, особенно утром. После мучительных диет иногда возникает желание сделать именно так. Ничего необычного, просто любуюсь собой. Дай мне, пожалуйста, мяч, я тоже хочу играть. Нелогичные действия приводят именно к таким последствиям. Безупречная улыбка – залог успеха. Большая доля успеха на лыжной трассе зависит от того, насколько комфортно вы себя ощущаете. А для этого нужно знать, как выбрать правильную экипировку. Давайте посмотрим. Выбор горнолыжного костюма зависит от вашего уровня мастерства, поэтому необходимо обратить внимание на его плотность и продуваемость. Если вы хотите профессионально заниматься лыжным спортом, нужно подобрать такую одежду, которая будет согревать и своевременно выводить пот. Более потоньше варианты на утеплителях Actiloft, Primaloft, то есть это уже более тоненькие куртки, более активные для катания, которые уже умеют кататься. Если человек, допустим, только стоит на лыжи, допустим, он мерзнет, но более утепленный на пуху состав, пухоутеплитель. Горнолыжный костюм, как правило, состоит из трех слоев. Первый – это термобелье, которое впитывает и выводит влагу. Второй – утеплитель из флиса. Он сохраняет тепло и не раздражает тело. А третий слой – куртка и штаны. Они должны обладать таким свойством, как непромокаемость. Допустим, вы покупаете горнолыжный костюм, первоначально идет термобелье. Это первый слой термобелья идет. Для чего он нужен? Чтобы она впитывала, выводила влагу обязательно. Допустим, если вы оденете ХБ в термобелье, то смысла не будет, если вы купите технологичную куртку. И также сохраняет очень тепло, не раздражает тело, но при этом греет. Она очень тоненькая, то есть удобно очень кататься, низковое движение. Также есть куртки, которые более технологичные, абсолютная проклейка швов, непромокаемость, ветронепродуваемость,
то есть есть в карманах, где открывается вентиляционное отверстие. Размер играет важную роль при выборе лыжного костюма. Необходимо избежать образования вакуума внутри одежды. Это способствует быстрому согреванию, что нежелательно при таких физических нагрузках. Все должно подходить прям идеально, даже если по рукавам, то есть там есть лайкра, которая должна плотно прилегать именно обхват руки, чтобы снег не западал вовнутрь. Ну и также особенности, допустим, термоюбки, которая внизу, чтобы она плотно прилегалась, но при этом защищала от снега, от попадания вовнутрь. Во время скоростного катания аксессуары, подобранные не по размеру, приносят неудобства. Поэтому стоит обратить внимание на защитную экипировку. Шлем и маска должны плотно прилегать к голове. Одним словом, чтобы получить максимум эмоций, нужно чувствовать себя комфортно. Ханша Сайлыгулова, Ирнур Айдарбек, Жанакон. Гололед – это то самое время, когда все мы нуждаемся в крепком дружеском плече. Как правильно ходить по скользким тротуарам, нам расскажет Энтымак Абдималиков, врач-хирург. Доброе утро. Энтымак, ну расскажите, на чем при гололеде пешеходу нужно, так сказать, сосредоточиться больше всего? Ну, я так думаю, пешеходу нужно вообще сосредоточиться. Всегда, да. Переходя дорогу, конечно. Ну и переходя дорогу. В том числе. В том числе, да. Стараться быть аккуратным и ходить именно по расчищенной территории. Угу. Это основное, наверное. В принципе, если человек одному трудно переходить, нужна вот именно помощь со стороны. Особенно пожилым людям. Именно им. Ну, скажите, вы как практикующий хирург, вы часто видите, какие ошибки люди совершают? То есть вот когда на самом деле по собственному недосмотру человек упал, там что-то себе сломал, растянул? В основном приходят люди те, которые упали и просто встали и пошли домой, ну, скажем так, через силу, через боль терпели. Выясняется потом то, что у них был, ну, есть перелом, и он уже будет с осложнениями. То есть уже нужно думать об операции. Да. Вот таких ошибок нельзя допускать. То есть если человек упал, он в ту же минуту должен вызвать скорую помощь и обратиться в ближайший травмпункт, чтобы ему исключили перелом. Если он есть, то дальше уже лечиться. То есть, соответственно, сделать рентген, да, чтобы исключить все. Думак, ну все-таки вот для всех казахстанцев, особенно живущих в таких самых холодных регионах нашей страны, посоветуйте, какую обувь правильно подбирать для такого сезона, когда вот все заметает и все вокруг скользит? При выборе обуви нужно акцентировать внимание, наверное, она должна быть не скользящей, то есть с неровной подошвой, чтобы хоть как-то фиксировать, цепляться за вот свое движение. Я думаю, это так. Энтымак, скажите, пожалуйста, мы уже поняли, что не нужно храбриться, не нужно спешить на работу к детям, нужно вызывать скорую. Да. Особенно, если чувствуешь, что упал серьезно. Но, может быть, при падении, если вот некому помочь, как-то нужно и вставать правильно? Или продолжать лежать, звать на помощь? Я повторюсь, если человек упал, то ему противопоказаны вот эти вот все действия. То есть он чувствует острую боль, у него шоковое состояние, то есть ему нельзя лишний раз передвигаться. То есть лучше нужно дождаться помощи со стороны и вызвать скорую помощь. Сейчас это, думаю, не трудно, потому что у нас у всех мобильный телефон. Да. Не займет долгое время. То есть и обратиться в ближайший также травмпункт. И дальше уже получать свои рекомендации и лечиться. Но может быть тогда этим утром, Энтымак, какие-то меры предосторожности для тех, кто у нас за рулем автомобиля присутствует? И вы тоже порекомендуете для них что-то? Ну, эти правила, наверное, очень известны водителям. Нужно соблюдать правила дорожного движения и вовремя менять свои шины. То есть летнее время на летнее, а в зимнее время на зимнее. Все верно. Так, соблюдать скоростной режим, скорее всего, стандартные варианты для всех автолюбителей. Да. Это вот основное. Но все-таки водителям соблюдать правила дорожного движения, пешеходам выбирать себе тропинку без гололеда. И правильную обувь, скажи, зимнюю. Да. И вообще смотреть себе под ноги. Да. Это основное. Дамак, ну все-таки давайте так, пока вот смотрите, зима продолжается, наверняка снег еще не один раз, ну все-таки порадует всех тех, кто этот снежный период в нашей стране любит и обожает. Да. Один-два главных совета для тех, кто вот все-таки не любит гололед. Для тех, кто не любит гололед... Сидите дома, да, тогда? Имеется в виду быть аккуратным, постоянно осторожным. Если вы упали, не храбриться, не идти через силу, через боль, а именно делать все те меры, которые я только что перечислил.
Ну, все. Отлично. Спасибо огромное. Спасибо вам. Большое. Спасибо большое. Желаем и вам отличного, успешного дня. Спасибо вам. В Алматы в Центральном государственном музее состоялось открытие выставки под названием «Воины света». Авторы этих картин – участники художественно-образовательного проекта «Творим вместе». Экспозиция объединила людей разных возрастов и профессий. Презентация началась с музыкального подарка от участницы проекта. Венера Рахмгалиева исполнила несколько композиций на рояле. Художник Дина Мертенова, как организатор выставки и преподаватель, отмечает, авторы этих работ – не профессиональные художники, а просто люди, неравнодушные к искусству. Идеи для своих картин участники проекта черпали из жизни. Вы знаете, легче работать с людьми, которые не имеют образования художественного. Почему? Потому что они фантазируют, они придумывают, для них нет граней, для них нет запретов, и они делают шедевры. В уютном выставочном зале можно видеть 50 картин разных жанров. Пейзажи, натюрморты, портреты и не только. Например, Жанар Микитаева представила работу в технике батик. По словам женщины, эту методику ручного окрашивания ткани она освоила 15 лет назад, а обучила ее всем хитростям мастер из Индонезии. И это очень сложная техника и очень трудоемкая. И с тех пор я рисую. Я рисую повсюду. Долгое время я просто рисовала и хранила эти картины для себя. Эти картины путешествовали из страны в страну и наполнялись энергией, позитивом, красотой и пейзажем этих стран. По словам Жанар Нукетаевой, у каждого творения есть своя история. Одной из своих картин женщина дала звучное название «Райские птицы». Не случайно. Я ее назвала «Райские птицы», потому что они настолько колоритные, настолько яркие и несут очень много в себе позитива и энергии. Эту картину я написала в апреле 2017 года во время Рамадана, когда я находилась в Саудовской Аравии в городе Джидда. Участники проекта изобразили свое представление о нравственной и духовной красоте. Арман Джуманиязова посвятила свою работу самому прекрасному чувству. На полотне она изобразила двух влюбленных. Говорит, это 10-я по счету картина в ее творческой копилке. Это были попытки нарисовать сакуру, это были попытки нарисовать цветы. Не шло, не получалось. Потом, размышляя о том, как же я смогу все-таки нарисовать любовь, я поняла, любовь – это двое, потому что это не абстракция, это конкретно. Это двое. Мы стали думать, а как? Потому что очень много существует картин. Танцующие пары, пары под дождем, пары просто гуляющие по улицам. Я подумала, нет, это все, это уже есть. Это не, я бы не сказала, что это избито, но это существует. А я хотела что-то такое, чего я еще пока не видела. И я поняла, это ощущение любви. Уже в первый день выставки каждая из картин нашла своего зрителя. Одним приглянулись портреты, другим натюрморты. Это выставка людей-любителей искусства. Это не профессиональные, это значит люди, которые пришли в этот центр искусства и открыли себя. И поэтому многие картины, они чисты по безусловности. И в них действительно отражен свет тех людей, которые себя раскрывали. В них их состояние, их красота. Выставка «Воины света» продлится до 31 января. Айол Муткелбай, Ильхам Аюпов, Жан Акун. За последние годы медицина Казахстана шагнула далеко вперед. Об инновациях в здравоохранении поведают наши корреспонденты. Борьба с раком в Казахстане стала более эффективной. И все благодаря нехирургическому способу лечения под названием фотодинамическая терапия. За 2 года врачи больницы медицинского центра управления делами президента помогли уже более чем 130 пациентам. Поскольку если это ранняя стадия, достаточно одной процедуры, одного сеанса. Если процесс запущенный, и когда все остальные методы лечения неэффективно или малоэффективно или противопоказано, эту методику можно применять сколько угодно, до тех пор, пока можно помочь человеку. Процедуру терапии проводят в 3 этапа. Сначала внутривенно вводят светочувствительные вещества, так называемые фотосенсибилизаторы. Второй шаг – внутривенное лазерное облучение крови. Именно в это время происходит активация введенного вещества. И, наконец, воздействие светом на пораженный орган с помощью лазерных установок. Эту методику применяют при разных онкологических заболеваниях. Это все
образование кожи, волосистой части головы, уха, полость рта, куда можно добраться, пищевод, желудок, трахея, крупные бронхи, толстый кишечник, шейка матки, мочевой пузырь. То есть спектр применения довольно большой. Для фотодинамической терапии в этой больнице используют два аппарата с разным диапазоном освещения. Первый прибор врачи используют для лечения опухолей полости рта, уха и не только. Второй аппарат применяется при больших поражениях тканей. Эти приборы специалисты применяют для лечения практически всех видов злокачественных и доброкачественных новообразований. Однако, если речь идет о раке легких или пищевода, то доктора используют эндоскопические видеостойки. У нас видеостойки последнего поколения, эксперт класса, которые своим особенностью то, что они очень хорошая цветопередача. То есть мы в HD качестве можем просмотреть с большим увеличением и четкостью контрастности всю слизистую желудочно-кишечного тракта и также дыхательных путей. Состояние внутренних органов пациентов врачи изучают через оптический прибор с видеокамерой, которые выдают изображение на монитор. При этом медики используют разные инструменты в зависимости от ситуации. Для наблюдения за динамикой лечения на аппаратах доступен режим фото- и видеозаписи. В отделении эндоскопии таких видеостоек 8. При заболеваниях желудочно-кишечного тракта и верхних дыхательных путей с помощью эндоскопического оборудования мы проникаем в просвет пораженного участка, вот, и через инструментальный канал заводим световод. По этому световоду от источника света доводится до пораженного участка и происходит его облучение. В Казахстане больница медицинского центра управления делами президента – единственное место, где практикуют фотодинамическую терапию. Сюда съезжаются больные со всех регионов страны и не только. Здесь проходили лечение и граждане России, а в скором будущем врачи планируют принять жителей Таджикистана. Достоинство этого метода является то, что его можно применять вместе со всеми существующими методами. То есть перед операцией, после операции, во время операции. До лучевой терапии, во время лучевой терапии, между курсами химиотерапии. То есть эта методика только усиливает эффект других методов. По словам специалистов, еще одно преимущество методики – полное отсутствие побочных эффектов. Несмотря на то, что на сегодняшний день для онкологических заболеваний панацеи нет, фотодинамическая терапия на ранней стадии приводит к полному излечению пациентов. В Казахстане такой способ лечения не относится к бесплатному объему гарантированной медицинской помощи, поэтому процедура платная. Мируэр Джикьянова, Бахтияр Айтхожин, Жанна Акын, Астана. А сейчас вашему вниманию новости на телеканале «Хабар». Всегда свежая и актуальная информация. Смотрим. Смотрим. Жаңа күн жарқын сәттерге толы болсын деп тілейміз. Күнтізбеде 23-ші қаңтар, сейсенбі. Дәл осы күні елімізде және әлемде болған маңызды оқиғалармен бұл күн айдары таныстырады. Бүгін қолмен хат жазу күні. Осыдан 1148 жыл бұрын дәл осы күні әлемнің екінші ұстазы Абу Насыр Әл-Фараби дүниеге келген. 1982 жылы қаңтардың 23 күні Қазақтың академиялық опера және балет театрында Ақан сері Ақтоқты операсының премьерасы өтті. 1999 жылы 23-ші қаңтарда жазушы Шыңғыс Айтматов Отан орденімен марапатталған. Осыдан 11 жыл бұрын дәл осы күні Өскеменде филология ғылымдарының докторы профессор Сәрсен Аманжоловқа орнатылған ескерткіштің ашылу салтанаты өткен. Қыс мезгілінде тыныс алу жолдарының ауруы асқына түсетіні жасырын емес. Мұндай маусымдық аурулардың алдын алу жолдары туралы студия мейманы дәрігер Мұхтар Байсариф айтып береді. Қайырлы таң. Қайырлы таң. Қайырлы таң, Мұхтар. Мынау қыс мезгілі түскен кезде бәріміз жөтеліп, түшкіріп, осындай бір қолайсыз жағдайларға ұшыраймыз. Бұған не себеп? Бұның негізгі тыныс алу жолдарының ауруларын тудыратын себептер ол
көптеп саналады. Мыңдаған себептер деп айтсақ та болады. Ол бір ғана себепке байланысты емес. Соның бір бірегейін айтып өтетін болсақ, яғни біздің осы қаламыздағы экологиялық жағдайларымыз, географиялық орналасуы және мынау адамдардың қазіргі күнде мынау гиподинамия дейді, оны медицина тілінде аз қозғалыс, яғни бәріміз көп отырып жұмыс істеу, офисте отыру, тағы басқа жерлерде көп уақытта біз қимыл қозғалысымыз азаяды. Яғни адам қимыл қозғалысы азайған себепті тыныс алу жолдарының жұмысы да өз қызметін толыққанды атқара алмайды. Яғни ол спортпен шұғылданбаған адам күндігіне бір 15 минутыңды спортқа бөлмесең, болмаса бір 5 минут жарты сағатыңды жаяу жүруге бөлмесең, яғни сен тыныс алу жолдарының жұмыс істеу қабілеті баяулай бастайды. Сол себепті қазіргі мынау қоршаған орта екінші себеп, ол гиподинамиядан кейінгі орында тұрған. Ол қоршаған орта дейтініміз ауаның ластануына, көліктердің жүру шаң тозаңының көтерілуі, оның бәрі яғни тыныс алу жолдарының ауруларының өршітуіне бірден бір себепкер болып келеді. Қазіргі таңда осы мына қыс мезгілінде әсіресе географиялық орналасу байланысты біздің қаланың ылғалдылығы жоғары. Ылғалдылығы жоғары кезде көптеген патогенді микроорганизмдер жоғарғы тыныс жолынан бастап төменгі тыныс жолына дейінгі патологияларды шақырып жатады. Көп кездесетіні бұл жоғары тыныс алу жолдары асқынбаған жағдайда фарингит, басфа деп аталады қазақша, танзилит осы мәселелерден басталып, соңы пневмонияға дейін, эксудативті плевриттерге дейін ұласып жататын жағдайлар болады. Өкінішті әрине ондай жағдайға дейін жеткізгеніміз науқастарды. Көп жағдайда біздің халықтың өзі дәрігерге кеш келеді. Жаңағы өз бетінше емделу, тағы басқа сондай халықтық еммен жүріп алып асқындырып алады. Сол себепті көрермендерге айтар бір өтініш десе де болады бұны. Тек қана ертерек келіңіздерші дейсіз. Ертерек дәрігерге қандай да бір белгі басталса, аурудың өз өзіңізді дұрыс сезінбеу күнделікті қалыптыдан, ол өзі дәрігерге бару керек деген сөз. Яғни сіз 7 жыл 10 жыл оқымаған, яғни уақытты созбау керек. Уақытты созбау керек. Иә, уақытты созатын болса жаңағы ауру тасқана береді. Танзилиттің өзінен адам өмірі жаңағы өлімге дейін алып келетін жағдайлар болады, яғни менингиттік асқынулар. Демек жаңағы ауру түрлерінің бірінші белгілері пайда болған кезде не істеу керек деген сұраққа бірінші дәрігерге бару керек. Бірінші дәрігерге бару керек әрине. Ал ең бірінші белгі басталғаннан заматында қазіргі таңда осы қазіргі осы мезгіліне, жыл мезгіліне бірінші дене қызуын қарау керек. Өз науқас адамдар өзін жақ асты бездері дейді, соларды кішкене басып қарап көрсе болады. Тамағын, адам өз тамағын айнаға қараса көрінеді не болып жатқандығы. Сондай белгілерді байқаған заматында әрине ең бірінші менің дәрігер ретінде беретін кеңесім ол бірінші орында дәрігерге барып қаралу. Ары қарай асқындыратын болса кей жағдайда болады дәрігерлердің қателігі деп, ол дәрігердің де қателігі кететін жерлер болады әрине, ондай да мәселелер болып жатады. Бірақ көп жағдайда біз халқымызға айтатынымыз кешікпей келіңіздер. Кешікпей келсеңіздер біз өз мамандығымыз байланысты бар көмегімізді қолымыздан келген аямауға әрине күш салысамыз. Аха, жақсы. Жалпы қазақ айтады ғой, ауырып ем іздегенше ауырмайтын жол ізде дейді. Әрине, ауырмайтын. Қандай жолдары бар? Ауырмайтын жолдармен ауырмайтын. Жол бұл әрине бірінші иммундық жүйені қалыпқа келтіру. Иммундық жүйені қалыпқа келтіру дегеніміз ол қалай? Ең бірінші ол ас мәзіріңді дұрыстау. Яғни біз көп жағдайда майлы тамақтарына қазіргідей анау фастфудтар дейді әртүрлі сондайларды жегенге құмармыз. Ал ол өз кезегінде асқазан ішек жолының қызметін бұзады. Ал иммундық жүйеге ең бірінші жауап беретін осы асқазан ішек жолындағы асқазан ішек жолының жұмысы. Яғни ішекте заттың қалай сіңірілуі, әр тіндерге, әр ағзаға жеткізілуі ол асқазан ішек жолынан басталады. Сол себепті бірінші ас мәзірлеріңізді туралаған дұрыс. Екінші мәселе ол әрине спортпен шұғылдану. Күнделікті кем дегенде, егер спортқа уақытыңыз болмаса, кем дегенде жарты сағат бір екі остановка үйіңізге жетпей түсіп қалып, егер өз көлігіңіз болса, тұраққа қойғаннан кейін тұрақты кішкене алыстау қылып алсаңыз тіпті жақсы болады. Нұр үстіне нұр ол. Жарты сағат жаяу жүруді, ең болмағанда осы жарты сағат жаяу жүру, соның өзі тыныс алу жолдарының кейбір ауруларының алдын алуға өте жақсы. Жарты сағат жаяу жүруді күнделікті бір әдетке айналдыру керек. Әдетке айналдыру керек, иә. Сол әдетке айналса, ол әдетің өзің өмірің айналады,
ол күнделікті өзің денсаулығыңа да қосып атқан үлесің болып есептеледі. Рахмет, осындай керемет кеңестеріңіз әрдайым біздің қажетімізге жарай берсін. Рахмет. Күніңіз сәтті өтсін. Рахмет айтамын. Қайырлы таң, қадірменді көрермен. Бүгін біз Алматы қаласы маңындағы қайырымды істер фондының орталығында қонақтамыз. Бұл жерде мынандай кішкентай күшіктерден бастап, үлкен иттерге дейін мекендейді. Негізінен жарақаттанған, жараланған, қамқорлықты қажет ететін үй жануарлары осында. Қор жетекшісі Ульяна Бақаеваның қайырымдылық шараларымен айналысып жүргеніне 10 жылдан астам уақыт болған. Бұған дейін әртүрлі орталықтарға жәрдемдесіп көмек көрсеткен. Қазір өзі үй жануарларына арналған сауықтыру орталығының шаруасын дөңгелетіп отыр. Ал жаңа қонысқа келгендеріне көп уақыт бола қоймаған. Бір мейірімді жан көмектесіп, осы жер аумағын сыйға тартты, дейді Ульяна. Ол азамат өзінің итінізді біздің орталыққа келген болатын. Мен ол кезде қалада тұратымын және жануарларды үйде ұстайтымын. Ол жағдайымызды көріп, бізге көмек қолын созды. Оңалту орталығында қазір 70-ке жуық ит бар. Ульяна мен Ринат олардың әр қайсының есімін жатқа біледі. Ринат Тұрдиев орталық осы жерге қоныс аударғалы бері ерікті болып жәрдемдесіп келеді. Негізінен мен бұл жерге қонаққа келген болатынмын, бірақ осы жерді ұнатып, одан әрі ерікті түрде көмектесуге қалдым. Міне жарты жылдай уақыт болды. Осында көмектесіп жүрмін. Жоғарыда айтып өткендей, бұл жерде жарақат алған иттер көп. Оларға қарау, уақытылы ем-домын жасау бәрі Ринаттың мойнында. Ол иттерге екпе жасап, жарақаттарын таңып, әр қайсының жағдайын қадағалап отырады. Орталықта көшеден әкелінген иттермен қатар иелері тастап кеткендер де бар. Өкінішке қарай, осындағы иттердің басым бөлігін арнайы ит төбелестеріне пайдаланып, әртүрлі дәрі-дәрмекпен улап, жарамсыз болғаннан соң осында келіп тастайды, дейді қор жетекшісі. Сондай-ақ оңалту орталығы келер жылдың көктеміне қарай қор аясында сал ауруына шалдыққан балаларға арналған ипотерапия жұмыстарын қолына алмақшы. Мейірімді жандар жетерлік, орталыққа көптеген еріктілер келеді. Барлық жұмысқа шамалары келгенше көмектеседі. Кейінгі кездері балалар көп келетін бұл. Әсіресе мереке кезінде тұрғындар арнайы келіп, күшіктермен ойнап кетеді. Құрметті көрермен, орталыққа көмек көрсетемін десеңіз, мархабат. Орталықтың сайтындағы байланыс номерлеріне немесе экранның төменгі жағында көрсетілген менің әлеуметтік желідегі жеке парақшама жазсаңыз болады. Қайырымдылық жасаудан қапы қалмаңыздар. Айгерім Аман, Ильхам Айопов, Жаңа күн. Қашықтан оқыту жүйесі білім беру саласындағы жаңа технологиялардың бірі. Бұл жүйенің тиімділігі қандай? Осы тақырып төңірегінде студия мейманы, білім менеджері Рафик Жарылқасымовпен әңгіме өрбітеміз. Қайырлы таң, Рафик. Қайырлы таң. Жалпы қашықтан оқыту жүйесі қай кезде пайда болды бұл? Мысалға телефонның ненің дамуы, құралдарының дамуына байланысты, бұл да оқудың да несі мүмкіншілігі туатты. Жалпы бұның пайдасы қандай, зияны қандай? Пайдасы керемет. Біріншіден, қауіпсіздік, баланың қауіпсіздігі. Бала үйде отырады. Және бір кеште бірнеше мұғалімнен білім алуға мүмкіншілігі болады. Содан кейін ол оқуды жаңа гаджеттерге жазып алу мүмкіншілігі бар. Қағаз немесе дәптер, қалам қолданбай-ақ білім алу мүмкіншілігі бар. Сондай нелер бар. Бүгінгі таңда қанша оқушы, не болмаса қанша студент аталмыш жүйені пайдаланып жүр? Қазіргі пайдаланып жүрмеуі өте санауға қиындау келетін жай, бірақ 2050 жылы ғаламтордағы барлық сатылымдар білім сатылымы болады деген болжам бар. Сол санаттан қазіргі бүкіл біліммен айналысатын қауымдастықтардың бәрі, бірлестіктердің бәрі қашықтан сабақ оқыту, интернет арқылы білім беру саласында қызмет етіп жатыр. Түсінікті, бұл жеке адамдар үшін тиімді екен, ал университет үшін қаншалықты тиімді? Білім орда үшін? Ғаламтор арқылы білім алған дегеніңіз, бір жерге байланып, немесе бір мемлекетке байланып қалмаудың мүмкіншілігін тудыратты. Қазақстанда отырған оқушы қазіргі таңда кез келген мемлекеттің университетіне өзінің шамасын сынап көруге болады. Немесе үйінде отырып, басқа балалар қалай ойлайды, басқа мұғалім оны қалай қабылдайды, соны тексеріп көре алады. Ғаламтор дегеніміз қазір біздің барлық шекараларды ашудың шешімі. Түсінікті. Керемет.
қашықтан оқуға талпынып жүрген жастарға қандай кеңес берер едіңіз? Жалпы ең басты не ескеру керек? Қорқпау керек болды. Ең басты қорқпау керек. Өзіне сену керек. Түсінікті. Ал ата-аналар не істеу керек? Ата-аналар негізде біздің еліміздің ата-анасының талпынысы бар ғой, жақсы балама жақсыны берем деген. Сонысынан қайтпау керек. Рахмет кеңестеріңізге. Көп-көп рахмет. Бәрі-бәрі жақсы болады, атағы тағы жүрек сендеп солады. Көңілі жүре-жүре-жүре толады, бәрі-бәрі-бәрі жақсы болады. Қайрат Мырзаханов, Ролан Қазірет, Меламен тобының әншілері. Қайрат, Ролан, қайырлы таң, студиямызға қош келдіңіздер. Қош көрдік, қайырлы таң баршаңызға. Таң көңілге қалай жігіттер? Керемет. Өздеріңіз көргендей. Бәрекелді. Жақында Меламен тобы керемет әнге клип түсірді. Далада қар деп аталады.
соған тоқталып кетсеңіздер, қазір хит болып жатыр ән. Шынымен хит болып жатыр ма? Шынымен хит болып жатыр. Шынымен жігіттер. Сіздердің әрбір әндеріңіз хитке айналуда деп үлкен сеніммен айта аламыз. Бейнебаян туралы. Рахмет. Далада қар деген керемет ән екен. Енді біздің продюсеріміз, ақын композитор Бауыржан Есебаев ағамыздың жалпы өзінің ұстанымы, ол кісінің бір ұстанымы ұнайды бізге. Ол кісі стиль, анау мынау деген нәрселерге қарамайды. Қарамағанда қарайды. Мәселен, айтқым келіп тұрғаны, хит жоқ жерде мен жоқпын дейді да. Ол «Далада қар» деген әннің авторы да сол кісі. Қаншама әншілердің жұлдызы жануына себепкер болған. Біздің де қазіргі соңғы жазып атқан әндеріміз, соның ішінде жаңа сіздер айтқан «Далада қар» әні, сол кісінің әні, сөзі де сол кісі. «Сүйгенім болдан бастап, далада қарға дейін». Боржан ағаның әндері. Бәрі сол кісінің әндері. Сол кісінікі. Иә, клиптің жаңағы бейнебаянның идеясы да, сценарий де сол кісінікі. Енді халықтың көңілінен шығып атса, біз өте қуаныштымыз. Сіздер бір қуантып қойдыңыздар, хит болып жатыр деп. Біз де қуаныштымыз. Біз енді ел аузында әңгімен айтып отырмыз жігіттер. Рахмет. Әдемі әнге сондай әдемі клиптің түсірілген бізді де қуантады. Ол кісінің бойында енді ақын, композитор деп отырмыз, продюсер деп отырмыз. Иә, жалпы қанша өзі өткен жылдан бері жұмыс істеп келе жатсыздар ғой. Қателеспесем. Иә. Солай ма? Не өзгерді осы жылдар ішінде, осы уақыт ішінде? Қандай өзгешеліктер пайда болды Меломен тобында? Енді өзгешелікті халық байқап атқан шығар. Өйткені сыншы халық, әйтеу барлық өзіміздің бағытпен жұмыс жасап келе жатырмыз қойылған. Ең басты түсінгеніміз өнерге, өзіміздің жалпы шығармашылыққа не нәрсенің қатты қажеттілігі, шамалы қажеттілігі керек екенін ағамызбен осы бірге жұмыс істей келе көп нәрсені түсініп келе жатырмыз. Яғни қандай нәрселерді атқару керек жұмыс барысында, қандай нәрселер қажет емес деген сияқты нәрселердің көбісін ажырата білдік қазір. Өйткені расымен де бір тағы да бір айтқан сөзі, жаңағы көбінесе әншілер өзіне ұнайтын ән жазады. Өзіме ұнайды осы ән, осы әнді жақсы көремін. Ол өзіңе ұнағаны аса бір өзіңе қажеттілік жоқ дейді да, ол халық қонау керек дейді да. Композитор да, ақын да сөз жазған кезде жалпы қай сала болсын, бизнес болсын, ол халық қонайтын нәрсе. Стив Джобстың өзінің сөзі бар, ана бір сөзге ол қарсы келеді, жаңағы клиент әрқашанда клиенттің айтқан дұрыс деген сөзі бар ғой, соған клиент көп сөйлей береді дейді. Сен бірінші оған ұнайтын жаңағы дүние жаса, егер ол оны алмаса, онда маған қайтып кел деген сөзі бар да. Сол сияқты біздердің әрбір жасаған жұмысымыз халық қонау керек. Сондықтан да шамамыз келгенше тырысып жатырмыз халықтың көңілінен шығуға барлық әндерімізбен. Яғни ол кісіден өнермен қатар өмірлік тәжірибе алып жатырсыздар түсінігім бойынша. Енді жазда Меломен тобы телехикая түсіреді деген әңгіме шығып жатыр. Осы туралы айтып кетсеңіздер. Енді телехикая келгенде оның сценарийі жазылып жатыр. Өздеріңіз естіген жастар, жақын арада негізі сценарий жазылып, біраз уақытқа дейін бітіп қалған еді, бірақ енді ол да бір Алланың қалауы, машинаға ұры түсіп естіген жастар, бүкіл ноутбукты ішіндегі заттардың бәрі ұрланған. Ішінде қаншама заттар бар, сценарий бар, киноның, клиптің, алдыға қойған мақсаттарымыздың мысалға көп нәрсе жазылды, бірақ өкініш көресі болып қалды. Бірақ қайтадан қазір жаңартып жатырмыз, Құдай қаласа. Енді бәрі жазғаннан кейін көп нәрсені адам ұмытады ғой, бәрібір миына сақтай алмайды, жазып отырады деген сияқты. Былай үлкен немен қараған кезде есіне сақтағанның бәрі есіне түсіріп қайтадан жазып отырмыз. Құдай қаласа бөлісеміз. Болады, жазға қарай түсіресіздер. Бұл тек уақыттың еншісінде ғана дүние дейсіз ғой. Иә, біраз уақыттан кейін жоспарлардың барлығы жүзеге асады деген ойдамын. Солай ғой. Тамаша. Жазда британиялық әнші әрі композитор Самир Юсуфпен бірге дуэт жазылады деген. Самир. Иә, ол да әңгімені құлағым шалып қалған болатын. Жалпы қандай жаңа ән жазылды ма? Қырғызстанға ол кісінің жаңағы концертімен келді. Қырғызстанға Бішкек қаласына сол жерге біз арнайы сол шақыртылымен барып сол жерде көрдік. Кеші керемет болды. Біздің жалпы бұрыннан бері армандап келатқанымыз негізінде бірге сол кісімен бір илахи бір діни тұрғыда әндер орындасақ деген келіссөздер жүргізіліп жатыр. Әлі олардың бір жоспарына сәйкес келе алмай отырмыз шынына келген кезде. Өйткені жан жаққа гастрольдер көп. Одан кейін оның әрбір музыканты өзінің әр мемлекетте тұрады екен. Мысалы бір жерге концерт берер кезде жан жақтан жиналып, мысалы бір апта ма екі апта, мысалы
дайындықтарын өткізетті, сол жерде жаңағы кештерін бері қайттан тарап кетеді. Мысалы, Қырғызстанға келген кезде көптен бері көріспеп өтік деп кәдімгідей бір-бірімен амандасып, қал сұрасып отырды, өзіміздің алып қалды. Бірге жүрмейді екен. Әр мемлекеттегі музыканттардың барлығы әр мемлекетте тұрады екен. Тамаша. Мынау жақында МЛМ-ның тобы біз осы далада қара әнімен хит болып жатыр, жаңағы үлкен жоспарларыңыз бар екен. Ал енді көптеген топтардың ішінде мынау дара ән айту қазір белең алып бара жатыр. Ал сіздердің ондай бір жеке дара ән айтқандарыңызды естімеппіз. Болашақта жоспарда бар ма? Жеке айтқан деп. Жеке айтқан бізге жақпайды екен негізі. Жалпы болды ма ондай жеке айтқан? Жеке айтқан сайын санымыз азайып тұрады. Азаймай қояр деп те енді қазір. Бірінші меломеннің шығармашылығымен айналысып, болашақта Құдай қаласа жазамын соны. Міндетті түрде. Бар, жоспарда бар нәрсе. Болғаннан кейін елдің алдына да сол топ болып шығу керек. Жеке әншілікті әрине өзіңнің жаңағы өзің жүрек қалау әндеріңді жеке жаздырса болатын шығар, ал топ болғаннан кейін топтың мүддесіне жұмыс істеу керек сияқты ең алдымен. Тағы бір ағаларымыздың бір сөзі осындай кезде еске түседі, бір әзіл әрі шындық. Бізде қазақтарда не жоқ дейді, жаңағы команда жоқ дейді. Команда осы неге футболдан, неге мысалы әншілердің ішінен топтардан бір әлемге шығып кетпейді де, үнемі дара адамдар шығып кетті. Яғни тәуелсіздікті жақсы көреміз. Иә, бокстан болсын, қай спорт саласынан болсын, әншілігінен болсын, тек жеке адам шығып жатады да. Сондықтан да команда деген ол өте қиын шаруа. Сондықтан да бірінші командаға белсенді түрде барлық адам бірдей ниетпен, бірдей жаңағы махаббатпен атсалыспайынша ол алға жүру қиындау. Ең бастысы ауызбіршілік қой. Сондықтан да оның барлығы бізге әзірге үлкен жоспарлар тұрған кезде жеке дара ән айту бізге кішкене былайша айтқанда кедергісін тигізеді қазіргі уақытта. Кейін міндетті түрде жазармыз. Түсінікті. Енді 2017 жылды қорытындылап 2018 жылға аяқ бастық. Жаңа жыл мейрамын тойлап демалыс күндер барлығы өтті. Енді өздеріңізге белгілі осы 2018-нің бірінші айында өз соңына дейін жетіп қалу аз қалды. Жалпы топтың осы жылға қойған жоспары қандай? Не күтеміз 2018-де сіздерден? Осы жоспарды қорқып қалдық қой негізі. Жоспар айтқан сайын жоспарымыз артқа шегеріліп жатыр, шегеріліп жатыр. Елге де жаңағы сіздер қойған сұрақтарыңыз, телесериал түсірем дегендеріңіз қайда деп онда сұрап жатыр, онда бере алмай жатырмыз. Айтқан уақытында. Расымен де өткенде бір жақсы бір жерден оқып қалдық. Ол біздің шариғатымызда да бар екен. Алдағы жоспарыңызды шамаңыз келгенше айтпаңыз дейді. Өйткені ол болмай қалады сондай сәттер дейді. Расымен де концертімізді береміз деп былтырға ниеттендік. Арамыздан жаңағы бауырымыз бөлініп жеке шығып кетті. Одан қайтадан жаңағы орнымызды әндердің барлығын толықтырамын дегенше міне бір жылдың көлемі өтті. Оның өзі біраз жұмыс. Түсінікті. Сондықтан да жаңағы алдағы жоспарларды арық айтайық, семіз шықсын, істеп алып көрсетейікші сіздерге. Жақсы, тамаша, керемет. Біздің дәстүр бойынша біздің көрермендерімізге сіздердің таңғы тілектеріңіз. Қайырлы таң, құрметті жаңа күн бағдарламасының көрермендері, құрметті қазақстандықтар. Әрқашанда еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын, отбасыларыңыз аман болсын, елбасымыз аман болсын. Және де еліміздің көк туын биікте желбіретін қазақтың азаматтары, азаматшалары жасай берсін. Бәрекелді жігіттер, тілектеріңе, ниеттеріңізге үлкен алғысымызды білдіреміз. Ең бастысы әрбір жоспарлаған істеріңіз берекелі болсын деп тілейміз. 2017-де орындалмаған жоспарлар болса, 2018-де міндетті түрде орындалсын. Сіздерден тың туындылар, керемет бейнебаяндар. Киноны күтеміз жігіттер. Міндетті. Келесі бағдарламада киноны көріп келеміз. Бұйыртса. Хит әндеріңіз көп болсын, істеріңізге сәттілік тілейміз. Рахмет. Ал қадірлі көрермен, арнамыздан ауыспаңыздар. Керемет қызықтар әлі алда. Қайырлы таң достар, менің аты жөнім Балнұр Қуантай, және де мен бүгін сіздерге 5 минуттың ішінде тез әрі жылдам жасайтын шаш үлгісін көрсетемін. Мен таңғы сын ұйқыдан тұрғанда шашым мынандай жағдайда болады. Қазір өздеріңіз көресіздер. Бірінші шашымызды тарап аламыз. Шашымызды екіге бөліп аламыз. Бізге мынандай дүзілейтін учажок керек болады. Екіге бөліп алып, астынан бастардан алдын өзімізге ыңғайлы болу үшін мына жағын жартысын алып тастаймыз. Ал мына біздің шашымыз кедергі жасамау үшін жартысын жинап қоямыз. Бұл шашты тез-тез жасап тастау керек болады. Ешқандай қиындығы жоқ. Бірінші дүзілеп алып, артқа қарай бұрап қоямыз.
Бірінші шашымызды түжекпен дүзілеп алғаныз дұрыс болады. Өйткені бюролар жасағанда әдемі таза болу үшін. Екіншісін тура солай, жартысын алып тастаймыз, жинап қоямыз шашымызды. Бірінші дүзілеп аласыздар, сосын түжекті салғанда бұлайынан артқа қарай жүргізесіздер түжекіңізді. Өйткені біздің бюроларымыз бетімізге қалып түсіп тұрмауы керек. Бәрі артқа қарап болып тұр керек. Шашымыздың бәрін бюролап болғаннан кейін саусақтарымызды салып, бұлайын ашып тастап жүруге болады. Осылай 5 минут, 6 минутының ішінде шаш үлгісін жасап алуға болады. Тағы да тез жасайтын шаш үлгісін жасаймыз, ол өрім болады. Тағы да екіге бөліп аламыз. Жылдам-жылдам жасап тастауға болады. Үшке шашты бөліп, астынан бір аламыз. Және де үстінен бір аламыз. Осымен соңына дейін жалғастырамыз. Ал енді мына бірінші шашымыз бітіргеннен кейін екіншісіне көшеміз. Екінші жағымызды да тура солай үстінен бастаймыз, үшке бөлеміз шашымызды. Бұл өрімімізді осылай ғана қалдырып қоймай, қазір соңында жинаймыз. Үлкен кісілерге арналған шаш үлгісі негізі. Мінекей соңына да жетіп қалдық. Мінекей екі шашымызды да өріп біттік. Енді оны бірге қосып, жинаймыз артына қарай. Рәзіңкені алып, екеуін бірге қосамыз. Қосып болғасы, ортасынан шашымыздың қалған бөлігін саусағымызды ортасынан шығарып, астына қарай шығарамыз бұлайынан. Кішкене жандарын бұлай шығарып-шығарып қоямыз, өйткені қатты қысылып қалмау керек шашымыз. Ал мына рәзіңкенің бәрін алып тастауға болады. Достар, осылайша бүгінгі шаш үлгіміз аяқталды. Сау болыңыздар! Ұлттық брендке айналған Шұбат шипалы да нәрлі сусын. Ғалымдардың пайымдауынша Шұбат қатерлі ісік ауруларының алдын алады екен. Түйе сүтінің тағы қандай пайдасы бар? Медицина мамандары Шұбаттың емдік қасиетіне қатысты не айтады? Оны бейне материалдан біле аламыз. Түйе сүті емдік қасиеті жағынан жоғары бағаланады. Себебі түйе сүтінің құрамында майлар, ақуыздар, әртүрлі минералдық заттар мол. Ертеде халық емшілері ауруға шалдыққан жанды осы жануардың сүтіне шомылдырып емдеген екен. Бүгінде дертке шалдыққан жандарға шипа беріп, сауықтыру орталығын ашқан Өтеміс атамыздың шаңырағында қонақтамыз. Бізбен бірге болыңыздар. Өтеміс ақсақал 10 жылдай Алматы облысы Іле ауданында түйе шаруашылығымен айналысып келеді. Ал түйе сүтімен емдеуді қолға алғанына 5 жылдай болған. Басында өзім де сенбеген едім. Ержан есімді қатерлі ісікке шалдыққан жан келіп, аға мен осы жерде тұрып ем алайыншы деді. Ол кезде тек малшылардың үйі. Қалсаң қал дедім. 15-20 күнде жігіттің өңі кіріп сауға бастады. Солайша құлан таза айығып кетті. Сонда түйе сүтінің емдік қасиетіне көзім жетті дейді Өтеміс Маханов. Жалпы мына түйенің сүті бұл енді көзім жетті, әтіресе бұлдырмен бейіл. Қаншаман мұнау рақтар жазылды. Бұл мұнау ауру астан дейді, дау қарындасын дейді қазақтар. Біз мұнау майлы тамақты көп жейміз, ол қортама, қортпайма, жатарда да жей баламыз. Бұл айтқанда ауру қаз көбейіп кетті бұл. Жаның ашиды, не бір кішкентай балалар, жап-жап-жас қыздар, жігіттер келеді. Өтеміс ақсақал орталыққа келген науқастарды толығымен тексеруден өткізіп алады. Және ең алдымен ашықтыру емін жүргізеді екен. Сүтті көп бермейін, ол үлкен майлы, қазір көп, әсіресе мына қыс айында өте майлы болады. Жаз айында жақсы беремін, 200-250 беремін бір ішкенде. Осының өзінің тамақтан адам осынан неғымайды балам, ол қайта оның ашыққаны жақсы. Ішінің бәрі шылағының бәрі ішінде кету керек,
Иәтүйе үстінің емдік қасиеті ғылымы тұрғыда дәлелденген. Еліміз түйе өстіруден алдыңғы орында болғанымен, өнім өндіруден кенжелеп қалған. Халқаралық сарапшы ғалым Гауһар Қонысбаева ұзақ жылдар бойы түйе үстін зерттеп келеді. Және одан ірімшік тағы да басқа өнімдерді алудың тиімді жолын ұсынады. Сонда түйе малының өзі, ол андай күйіс қайрат мал дегенменен, ғылыми тұрғыдан оны қарастырған кезде, ол псевдо күйіс қайрат мал, сонда жынағы псевдо жвачный дейді, сонда ол неліктен, сонда оның бүкіл физиологиясы, ол нағыз сиыр сияқты емес. Ол бір жақты жынағы жылқы малы сияқты емес. Екеуін ортасында өзінше ерекше болатын мал. Ғалымдар түйе үстіне тәжірибе өткізген. Ол үшін зертханадағы тышқандардың ағзасын алкогольге улаған. Нәтижесінде олардың бауыры бүлінген. Содан кейін түйе үстімен емдеуге кіріскен. Емі оң нәтижесін беріп, бауырдың зақымданған бөлігі жойылып кеткен. Бауыры ауырып, өтеміс ақсақалдың орталығында ем алған жандардың бірі Шолпан Тоғжұманова. Шолпан орталыққа келмес бұрын бауырын ауыстыруға отаға кезекке тұрып та қойған екен. 10 күнге барып едім. Жоқ, өзіме нәтижесін берді. Барғаннан кейін, 3 күннен кейін нақ өзі нәтижесін білдім. Содан кейін мен ары қарай тағы да жалғастыруды өзім ұйғардым. Содан кейін мен анализдерімді тапсырып көрдім. Врашымның берген дәрісін мен ішіп отқан жоқпын қазір. Өзіме дертіме шипа таптым деп ойлаймын. Емделуге шетелден де азаматтар келіп жатады екен. Тіпті кезекке тұруда. Қазір орталық 40 адамға арналған. Ақсақал болашақта орталығын кеңейтіп, білікті мамандарды жұмылдыруға ниетті. Мен бұған енді басын дейдім да түйеге. Әбден көзім жетті. Келешекте енді көреміз ары қарай. Енді бұны жаңа айттым ғой, бұны да капсулаға шығарамыз, парашюттаймыз, шетелге шығарамыз. Сондай ойда бар енді. Әрбір адамның денсаулық қой бірінші байлық. Енді сол баламен. Елім батасын алған жақсы ғой. 10 адамның 8-і жалысы маған қандай жақсы. Менің бақтадым жоқ. Төрт түлік малдың қадыр қасиетін жоғары бағалаған ата-бабаларымыз мал шаруашылығына ерекше дем бөлген. Түйе сүті ана сүтімен пара-пар деуге болады екен. Олай болса, 1001 дертке дауа бұл сусынның өндірісі артып, қарқынды дами берсін демекпіз. Әйгерім Аман, Станислав Фролов, Жаңа Күн. Жаңа күн көңілдеріңізді шаттыққа бөлесін. Бүгінгі күннің берері мол болғай. Жаңа күнде жүздескенше. Доброе утро! Спасибо, что встречаете его вместе с программой «Жаңа күн». На календаре вторник уже 23 января. Наши коллеги завершили работу, ну а мы продолжаем выпуск. В Китае открылась первая в мире автобусная остановка, напечатанная на 3D-принтере. Зарубежные ученые получили воду, не замерзающую при минус 40 градусах Цельсия. А сейчас для вас еще больше необычных и важных новостей со всего света. Роскошные яхты, смелые дизайнерские идеи, сотни ценителей красоты. Выставка в Лондоне по своей зрелищности ничуть не уступает грандиозному боут-шоу. В центре внимания знаменитые яхты «Принцесс». По словам экспертов, уже сегодня британские производители получили предзаказы до 2020 года. Этот факт говорит о стабильности рынка. Как известно, такие модели пользуются популярностью с 2006 года. На сегодняшний день наш доход вырос на 3,4%. Уже шестой год мы пользуемся успехом среди покупателей. Надеемся, что эта тенденция сохранится и в будущем. Организаторы планируют чаще проводить такого рода мероприятия. Эта выставка будет интересна не только жителям Англии, но и для всего мира. Это известный парк в Индии, в котором обитает более 2000 птиц. И называется он Шукавана. На входе с дружественным приветом посетители встречает белый кокоду. В последнее время дом пернатых пользуется большим успехом. Все больше желающих хотят своими глазами увидеть экзотических птиц. Такой интерес к этому месту вызван не случайно. В мае прошлого года парк попал в книгу рекордов Гиннесса. Ведь здесь обитают 468 видов птиц. Всем этим пернатым дал приют под одной крышей Шри Свамиджи. Я побывала во многих птичьих заповедниках по всему миру, чтобы понять, чем кормить птиц и как за ними ухаживать. Этот парк я открыл в 2012 году. Это уникальное место для птиц, где они живут в контролируемой природной среде. И на этом Шри Свамиджи останавливаться не собирается. Он мечтает открыть десятки мест по всему миру для редких видов птиц. В
Внедрение системы обязательного социального медицинского страхования частично отложено на 2 года. Поправки, внесенные в нормативно-правовые акты республики, уже вступили в законную силу. Кто и как будет платить, расскажет Мольдер Тастамбекова, заведующая отделением терапии городской клинической больницы номер 5. Доброе утро. Доброе утро. Доброе утро. А кто из плательщиков не делает взносы в фонд ОСМС до 1 января 2020 года? Тоже эти люди, расскажите, кто там не платит? Но вообще есть 15 категорий граждан в Казахстане, которые не делают отчисления. То есть к этим категориям относятся пенсионеры, инвалиды, дети до 18 лет, женщины, находящиеся в декрете, женщины, именно которым присуждены звания Алтын Алқа, ну, матери-героини, да. Ну, вот 15 категорий, в общем, можете посмотреть, зайти на сайт ОСМС, который вот именно не делают отчисления. За этих категорий граждан делают отчисления отчисления государства. Мольдер, ну и вследствие, да, Алена, возникает, наверное, что вопрос, для да, что же изменится для таких категорий людей? Нет, ничего не изменится. То есть они будут также получать медицинскую помощь до 2020 года, как и все граждане Казахстана. Но после 2020 года они также, как и те категории граждан, которые делают взносы, точно такую же помощь получают. Угу. Все понятно. Ну а как изменились правила для индивидуальных предпринимателей? То есть, скажем, для частных лиц, которые никуда не прикреплены? Прикрепление – это отдельный вопрос, конечно, да. А индивидуальные предприниматели, они у нас вообще как бы считаются особой категорией граждан, да, которые делают взносы. То есть они до 2018 года делали больше всего взносов, то есть 5%, да, от минимальной заработной платы. Теперь для них правила изменились. Они теперь до 2020 года за себя не делают взносы. То есть если у них есть уже работники наемные, они как бы оплачивают за своих работников. Но за себя они, как за индивидуального предпринимателя, не делают взносы до 2020 года. Тогда возникает вопрос, а сам работодатель будет ли делать взносы в фонд ОСМС до 2020 года? Да, это сейчас, как и началось с 1 июля 2017 года, работодатели, все работодатели из фонда заработной платы делают взносы по 1% за каждого своего работника. Что изменится для работодателя в 2020 году? Ну, для работодателя изменится то, что уже теперь не работодатель будет платить, а будет, работодатель будет делать отчисления именно из заработной платы самого работника. То есть сейчас из заработной платы работника ничего не уходит, все идет в фонд ОСМС только из фонда заработной платы. Но с 2020 года уже по 1% будет уходить именно из заработной платы. Хорошо, Мольдер. Ну, все-таки, Ален, я думаю, что совет не помешает сейчас этим утром казахстанцам, всем тем, кто смотрит наш выпуск и слушает вас как эксперта. Ну, в первую очередь, конечно, обладание информацией, знать, что такое ОСМС, нужно для каждого гражданина Казахстана, да. То есть сейчас это в свободном доступе эта информация. Где, Мольдер, скажите, пожалуйста. Ну, есть в интернете? Есть фонд ОСМС, есть... А, именно в интернете, да? То есть, в интернете есть fms.kz, это сайт. Там есть полная информация вообще про ОСМС. И, конечно, вот каждый человек должен знать свой статус. То есть кто он? Пенсионер, кто он? Относится к этой, какой категории относится? А, кстати, безработных вы не перечислили. Как с ними обстоят дела? С безработными обстоят дела пока что не так уж хорошо, потому что именно получается из-за того, что много людей неопределенных, с неопределенным статусом, то есть безработных, да, из-за вот где-то около, ну вот их очень много, да, и из-за этой категории граждан, получается, именно перенесли до 2020 года. То есть мы ждем, пока все они устроятся на работу, получается. Нет, все, многие работают, просто у них... Они не оформлены, Да, поэтому они обязательно должны зарегистрироваться как самозанятые и делать отчисления за себя. Да, многие вот этого не знают, поэтому нужно обязательно об этом узнать побольше информации и, конечно, делать взносы уже. Мольдер, ну мы и так немало от вас сегодня узнали. Да, спасибо огромное за эту информацию.
В 1995 году в Брюсселе состоялось подписание соглашения о партнерстве и сотрудничестве между Республикой Казахстан и Европейским сообществом. 6 лет назад в Казахстане создано многофункциональное научно-аналитическое и гуманитарно-просветительское государственное учреждение «Назарбаев-центр». В 2015 году глава государства подписал указ о государственных премиях Республики Казахстан в области науки и техники имени Аль-Фараби, литературы и искусства. Какими еще событиями знаменательна данная дата, узнаем прямо сейчас. В 1982 году в Казахском академическом театре оперы и балета состоялась премьера оперы Сыдыка Мухамеджанова «Акан Сыры Ахтоты». 26 лет назад Совет Безопасности ООН на своем заседании одобрил без голосования резолюцию о принятии Республики Казахстан в члены ООН. 17 лет назад принят закон Республики Казахстан о занятости населения, регулирующий правовые, экономические и организационные отношения в сфере занятости населения. В 2007 году в Усть-Каменогорске состоялась торжественная церемония открытия памятника основоположнику казахского языкознания Сарсену Аманжолову. 10 лет назад Нурсултан Назарбаев подписал указ о конкурсе по социальной ответственности бизнеса «ПАРОС». В 2010 году Национальный банк Казахстана выпустил в обращение серебряную монету номиналом 100 тенге, посвященную чемпионату мира по футболу. Почерк каждого человека – по-настоящему неповторимая манера написания букв. Необычный праздник – День ручного письма или День почерка – появился в 1977 году. Подробнее об его истории и не только прямо сейчас. Аккуратный или небрежный, крупный или мелкий, каллиграфический или неразборчивый. Почерки бывают разными. У каждого человека своя индивидуальная графика письма. Почерк – это идентификация человека. То есть каждый человек себя проявляет в почерке. Его личностные качества – волевые, психологические, даже интеллектуальные. Диагностикой почерка человека и его характера занимаются графологи. Например, Сергей Лисковский 35 лет назад решил посвятить себя такому интересному учению, как графология. Мужчина говорит, почерк – это зеркало души. Посмотрите, почерк мелкий или крупный. Если почерк крупный по размеру, то человек эгоцентрист. Если почерк мелкий по размеру, то, скорее всего, человек более замкнутый, интроверт. Жительница Алматы Адель Жусупова решила узнать о себе немного больше. Девушку интересовали ее скрытые качества и возможности. Скажите, пожалуйста, да. Сколько мне надо написать примерно строчек, чтобы вы смогли оценить? Подход у графологов следующий. Чем больше по объему текст вы предоставите, чем более точную, более обширную информацию мы сможем дать. Ну, что можно сказать про ваш почерк? Здесь, конечно, информации не очень много, потому что текст небольшой, но, тем не менее, очень интересные особенности проглядывают. Но, во-первых, я обратил внимание на линию строки письма. Она у вас очень ровная, горизонтальная. Что говорит о порядке, о целеустремленности, о том, что вы сторонница дисциплины, вот стараетесь всегда выполнять какие-то задания, какие-то дела, которые вы для себя сделали. Следующее, что я обратил внимание, у вас буквы почерка, они немного разные по размерам. То есть, несмотря на вот ваше стремление к какому-то порядку дисциплины, тем не менее, вам часто очень трудно себя удержать. То есть какие-то порывы у вас бывают. Меня удивило тем, что это довольно правдиво. Об моей ответственности, допустим, о том, что я прилежна и выполняю все задания достаточно скрупулезно. И вот эта буковка «Д» меня тоже поразила, что она, оказывается, раскрывает какой-то творческий потенциал. Почерк с наклоном в левую сторону говорит о том, что человек замкнутый. Экстраверт с активной жизненной позицией обычно пишет с наклоном вправо. Многое может поведать и разгон почерка. Если он сильно растянут, то это свидетельствует о щедрости.
щедрости души. Почерк сжатый, когда буковки находятся близко друг к другу, говорят о противоположной черте, о том, что человек бережливый, может быть, даже жадный. Подпись человека – тоже интересный графологический объект. Подпись обычно заканчивается росчерком, это какой-то штрих. Если штрих поднимается вверх, то человек обладает фантазией, у него очень хорошее воображение. Если почерк, подпись опускается вниз, росчерк, то это говорит о том, что человек жесткий. Графология не стоит на месте и развивается в ногу со временем. Например, сейчас специалисты могут уже сделать анализ, опираясь даже на напечатанный текст. Мадина Жалмагомбетова, Ильхам Аюпов, Жанакун. Как можно быстро выучить казахский язык? Выбрать лучший способ нам поможет Шолпан Шенебекова, учитель казахского языка в нашей студии. Доброе утро. Доброе утро. Шолпан, доброе утро. Доброе утро. А такой вопрос, как выучить быстро и без особых усилий язык? Ну, я, наверное, сама на него отвечу. Если ты вундеркинд, ты полиглот, и вообще у тебя супер талант к языкам. А как обычным людям облегчить изучение неродного языка, так скажем? Да, выучить казахский язык сегодня реально стало. Во-первых, если вы хотите изучать язык, непременно вы должны сначала начинать с грамматики. Знать основы грамматики – это обязательно. В казахском языке местоимение «он» и «она» не делятся на женский и мужской род. Вы можете его успешно заменить с местоимением на казахском языке «ол». А также потихоньку тренируясь, вы придете, разберетесь. В основном читайте, пользуясь случаем, хочу сказать, традицию, культуру и не менее интересные материалы. Со временем вы подойдете. Шолпан, все-таки интересно, и как же лучше усваивается вот тот самый материал, который человек изучает, на групповых занятиях или на индивидуальных уже? Вы знаете, это смотря как. У каждого человека свои, как сказать, потребности. Или вот. Можете заниматься индивидуально, потом это обсудить в группе или в паре со своими друзьями. Если вы школьник, со своими одноклассниками, со временем вы поймете, некоторые тонкости вы разрешите, некоторые нюансы. И быстрее вам откроются двери. А как вы думаете, можно ли самостоятельно изучить в домашних условиях? Да, сегодня возможность имеется такая. Вы в основном смотрите передачи, особенно, я бы сказала, новостные порталы, новости. Для того, чтобы быстрее узнать, о чем в новостях говорят, вы можете записать 20-30 слов из словаря и сидеть, слушать и, смотрев словарь, заметить. Что там, в принципе, одни и те же обороты используются. Одни и те же обороты. А потом в памяти у вас все равно остались. Вы же изучаете уже язык. У вас в памяти остались некоторые слова, и вы догоните по цепочке. Интересный способ, да? Очень интересный, да. Вы начинаете понимать, о чем речь, о чем говорится, и вы быстрее доходите, чем вы ожидали. А как вы относитесь к тому, ну, конечно, это очень положительное явление, сейчас очень много, так скажем, клубов по интересу, то есть для людей, которые изучают казахский язык, неважно как и с кем, а потом они встречаются и просто говорят, то есть они какой-то свой языковой барьер этим снимают. Совершенно верно. Клуб единомышленников, я бы сказала. Здесь очень вот, люди собираются те, которые поставили цель изучить язык. Им легче будет, они быстрее дойдут, чем тот, кто будет думать, ой, у меня не получится, я неправильно выговариваю. Не надо бояться. Мы же также изучаем и другие языки мировые, тот же английский, немецкий. Шолпан, вот в продолжение методов изучения все-таки хочется узнать сейчас также среди пользователей интернета, так сказать, популярные онлайн-курсы. Насколько они эффективны, по вашему мнению, скажите? Вы знаете, очень эффективны. Мы вот заметили, как с учителями иногда включаем онлайн-уроки. Там очень полезного много. Опять-таки, от ваших целей, от вашего желания, стремления зависит каждого человека, хочет он этого или не хочет. Понимаете, онлайн-уроки очень много пользы приносят. Тем более, что они обычно обыграны в анимационной форме. Для детей очень интересно. И наша учительница казахского языка нам посоветовала. Мы ей очень благодарны за это. Вот видите, очень приятно, очень приятно. Там упражнения делаются в игровой форме. Там все есть, тестовые материалы. Другими словами, онлайн-курсы – это очень даже полезная вещь. Я
бы сказала. Шолпан, спасибо вам огромное. Алена, давай немножко иначе скажем. Шолпан ханым, сізге көп рахмет. Сау болыңыз. Сау болыңыз. Садись пять, можно сказать? Было. Отрубись. Ой, рахмет. Спасибо огромное. Ну а сейчас вместе с вами, нашими дорогими телезрителями, посмотрим на наших замечательных балапанчиков. Потому что именно сейчас они и продолжают выпуск. Чтобы люди спали, отдыхали после дня тяжелого на работе, когда звезды на небе сверкают, и мы спим. Потому что солнышки нет. Потому что все хотят спать. Потому что ночь. Чтобы быть здоровым, сильным. Чтобы силы были. Чтобы стать сильным. Чтобы силы себе подавать много. Чтобы быть сильным. Чтобы быть сильным и умным. Потому что мы на них лежим. Там внутри есть перышки. Чтобы хорошо спать. Набито пухом. Айгуль Исмакова, профессор, доктор филологических наук, главный научный сотрудник Института литературы и искусства имени Мухтара Ойзова. Автор 11 научных монографий, свыше 1500 научных статей. В свободное время увлекается пешими прогулками и занимается сноубордингом. Айгуль, доброе утро. Доброе утро. Добро пожаловать к нам в студию. Очень приятно с вами познакомиться поближе. Спасибо большое. Мы знаем, что в этом году Ахмету Байтурсунову исполнилось 145 лет. Мы знаем о том, что в прошлом году вышла его монография, которая называется «Литературоведение периода Алаш». В ней вы большое место отводите Ахмету Байтурсунову. Расскажите, пожалуйста, подробнее нашим дорогим телезрителям, о чем повесть. Эта книга, речь идет о моей монографии «Литературоведение Алаш». В ней большая часть посвящена научному наследию и объяснению того, насколько сейчас востребовано творчество и само, сам жизненный опыт Ахмета Байтурсунова как ученого, как политического деятеля, как одного из лидеров политической партии Алаш и основателя правительства Алашорды. Это выдающийся политический деятель, один из основоположников и правая рука лидера правительства Алашорды Алихана Бөкейхана, который в 1926 году был лично на приеме у Владимира Ильича Ленина, руководителя советской страны, и утвердил нынешнюю границу Казахстана территориальную, в том виде, в какой мы сейчас ее имеем. Скажите, пожалуйста, почему именно этот великий человек вас заинтересовал? Почему именно он? Я в 1986 году окончила аспирантуру в Москве, защитила диссертацию, приехав в Алмату, устроилась в Институт литературы имени Мухтара Омарханча Ойзова, где я поныне работаю. В 1988 году реабилитировали целое поколение наших ученых, оказавшихся расстрелянными в 1937 году только за неприятие советской власти. Между тем, оказалось, что они основатели нашей казахской науки, основатели теории литературы, литературоведения. Они первые историки, первые геологи. Труды их опубликовались в начале и в конце 19-го, начале 20 века в Оксфордских вестниках, в университетах Сорбонны. Это ученые с европейскими публикациями в начале 20 века о казахской науке. То есть это науки, объясняющие подземные, то есть наши полезные ископаемые, геология, естественно, и математика, и гуманитарная наука, основатели и авторы первых научных трудов по гуманитарным и естественно-научным сферам нашей науки. Айгуль, то есть вы своего рода взяли на себя такую миссию восстановить справедливость, да? Отдать дань этим великим людям, которые в свое время были так несправедливо наказаны. Ну, я просто филолог с московским образованием.
Я в московской аудитории объясняю, что у нас была действительно научная культурная элита, которая лично знала Льва Николаевича Толстого, общалась с Михаилом Михайловичем Бахтиным. А Бахтин, как вы знаете, сейчас это единственный мировой культуролог признанный. И что труды на казахском языке Ахмета Байтурсунова, в частности, «Теория литературы», изданная в 1926 году. До этого публикации были в Москве, на его научные труды давали отзывы академики Российской академии наук, тогдашние, Поливанов, Самойлов, Яковлев. Мне просто сейчас остается просто объяснять, что эта наука на казахском языке была признана еще в Москве в начале 20 века. К сожалению, мы в советское время об этом не знали. А в начале 21 века эта наука оказалась востребована в том виде, в каком она написана 100 лет назад. То есть, что такое литература, что такое культура, какое место занимает в истории каждого народа литература, и какую объединяющую функцию несет мировая литература и культура в целом. То есть общечеловеческие модели культуры, то, что, о чем мы говорим сегодня. Айгуль, но все-таки вот интересно, те люди, для которых вы доносите эту важную информацию, насколько активны они в отзывчивости, то есть задают ли они какие-то второстепенные вопросы, насколько пылкая беседа и диалог с ними у вас возникает? То есть... Ну, я читаю ежегодный спецкурс в Российском гуманитарном университете в Москве. Есть такая летняя школа «Наука и репрессия». Там раздел о том, как расстрелянная казахстанская ученая сфера была и востребована сейчас. И чем она востребована? В частности, что такое литература? Мы сейчас говорим, мы не читаем книг. Объяснение идет тому, что в 21 веке литература должна измениться. Ахмет Байтурсунов вслед за Бахтиным говорит о том, что литература – это душа народа, каждого народа. Поэтому мы говорим о мировой литературе. Поэтому сейчас все равно есть востребованность читать нынешних лауреатов Нобелевской премии по литературе. Литература вместе с естественной наукой продолжает существовать. Это говорит о том, что каждая национальная литература отображает историю, дух и душу этого народа. Вот такие теоретические мысли остаются востребованы. У меня есть слушатели, у меня есть свой последователь, ученики. И самое главное, почему это востребован период, то есть ученые периоды Алашады востребованы чем? Чем я удивляю своих московских студентов? Есть такое понятие, поэтом может и не быть, но гражданином быть обязан, как говорил Некрасов. И вот начиная с Алихана Бөкейхана Ахмета Байтурсунова, это научная элита Алашарды говорила о том, что служение Отечеству, служение науке Отечества, служение ее будущему – это самый основной долг каждого гражданина. Вот в этом смысле литературоведение Алаш, то есть труды по истории литературы этих ученых, нынче востребованы как никогда, как пример бескорыстного служения Родине. Мы забыли, что такое бескорыстное. Мы сейчас хотим служить ради гонораров, ради получения каких-то мест, отслужиться, так скажем. Да? А есть такое понятие, и в этом общность российской интеллигенции, которые считали основной честью для ученых, для гражданина, осознающего свою функцию в этом мире, это служение Отечеству. В частности, вот лидеры политики Алашарды, они основатели казахской науки. Вместе с тем, будучи политиками, они сидели в тюрьмах, они были на демонстрациях, но и успели состояться как ученые, основатели казахского литературоведения. Ахмет Байтурсун – автор казахской графики, казахского алфавита. Айгуль, вот давайте сейчас поподробнее поговорим об Ахмете Байтурсунове. Да, какие-то, может быть, подробности. Интересные факты, да. Наверняка вы знаете намного больше, чем и мы, и наш уважаемый телезритель. А для нас это настоящая честь, конечно, услышать об этом от безусловно вас. Ахмет Байтурсунов родился в Тургайской области. Окончил по тем временам мусульманское образование, то есть получив аульного муллы первоначальное образование, он один из первых окончил школу, основанную Ибраем Алтынсариным. То есть казахская школа двухклассная. Потом одним из первых поступил в русскую школу. Он окончил двухклассную казахскую русскую школу, после чего, как Ломоносов, пишет о нем его современник Мыржаков Дулатов, он добрался пешком со случайными попутчиками в Оренбург и там сам поступил в двухклассную учительскую семинарию. Четырехгодичная учительская семинария. Для нас звучит это примитивно. А программа этой семинарии, посмотрите, это филологический факультет МГУ. Славянские языки, древнерусские языки. То есть то, что по филологии проходил курс МГУ,
в то время в четырехклассном учительской семинарии все это проходило. Это все его образование. После этого он начинает заниматься самообразованием. То есть, зная русский язык и славянский язык, сравнивая его с тюркскими языками, он пишет труды по теории казахского языка, основывает официально казахскую графику на арабской основе. Теория Байтурсунова. Почему арабская графика? С XI века на территории Казахстана у нас была только арабская графика. Труды Ахмета Ясави, Жусупа Баласагуни, то есть тех, кого мы считаем Аль-Фараби, они все написаны на арабской графике. Это он унифицировал и приблизил к произношению казахского языка. То есть буквы арабские, но это казахский алфавит. То есть казах Альпинен, автор, это Ахмет Байтурсунов. В арабской графике нет гласных букв. Он придумал гласные буквы. В этом он является реформатором и основателем казахской алипе, то есть казахского алфавита. А расскажите о его личной жизни. Это был обаятельнейший человек. Он был высокий, красивый. Он ходил в пенсне. Современники говорили, что он похож на Чехова. То есть он, будучи в Москве, общаясь с той литературной и политической элитой России, конечно, он был вхож, знал лично Льва Николаевича Толстого. Вхож был в те вот начало 20 века, в элиту культурную России. И это был высокоинтеллигентный человек. Его супруга Александра Ивановна Журавлева была его не просто возлюбленной, но и оказалась его соратницей. После его жизни она очень долгие годы, она при жизни его называла Ахтурин, мой белый господин. Вот такое почитание. Она по его просьбе окончила мусульманские курсы и всю жизнь читала намаз по нему. К сожалению, у них не было совместных детей, потому что ссылки, тюрьмы, там уж не до детей. Потеряв Ахмета Байтурсунова, годы, когда он преследовал, его преследовал, она поехала в Москву к жене Максима Горького, ходатайствовала за него. Она как декабристка везде ходила за ним. И, естественно, у такой женщины откуда? Это сплошные проблемы, сплошные недоедания, болезни. У них не было детей. И после смерти Ахмета Байтурсунова она навсегда осталась его вдовой. Пыталась ходить по его родственникам, но никто не смог ее защитить. Она скончалась от болезни в 50-е годы и неизвестно, где похоронена, к сожалению. Такая преданная соратница казахская декабристка Ахмета Байтурсунова. Он был обаятельный и умнейший человек. Он знал, что алфавит казахский должен быть реформирован, поэтому он является реформатором. То есть казахский язык – один из языков, как произносится звуки, так он и восстановил. То есть один звук, один знак. Вот это унифицирование орфографии осуществил Ахмет Байтурсунов. И о нем в 1909 году, 2010 году, об этой информаторстве, реформаторстве в алфавите писали академики Коновалов, Яковлев, Самойлович. Это ведущие лингвисты Московской школы, академики Российской академии наук. Я сама, когда училась в Москве, в энциклопедии литературной 1909 года, увидев фамилию Ахмет Байтурсунов, Мыржак Абдулатов, Ильдес Омаров, Алиха, я удивлялась, а мы не знали об этих ученых. Я думала, это, наверное, какие-то там из Ташкента или еще. Но только в 1988 году узнали, что это основатели нашей казахской теории литературы, казахской лингвистики, то есть казахская грамматика, фонетика и грамматика, начиная с азбуки, автором этих трудов является Ахмет Байтурсунов. Соответственно, то есть название причастия, части речи на казахском языке, автор один человек, Ахмет Байтурсунов. В советские годы наши академики защищали диссертации, писали, пользовались этими темами, но мы не говорили, что это вот есть авторство. Вот такое мы сделали, сами не подозревая этого, попали в плагиатство. Только сейчас мы восстановили эту справедливость, и сейчас говорим о том, что основатель казахского алфавита, он достоин того, чтобы об этом сейчас знали. Конечно. В Алмате есть улица Ахмета Байтурсуна, а Джамбула Байтурсуна стоит дом-музей, где он жил. Это была коммунальная комната его, но сейчас это нынешний дом-музей, где он жил последний. Он расстрелян, и он был последний раз уведен из этого дома, расстрелян в Алмате. 5 декабря 1937 года, неизвестно где похоронен, последнее его место жительства – это Алмата. И вот этот дом на Джамбула Байтурсунова. Я говорю, позвольте нам все-таки из тех не совсем добрых времен перенестись в настоящее время. Вот лично вы, нам очень интересно, скажите, пожалуйста, над чем вы сейчас работаете, какие у вас творческие планы?
Сейчас я работаю над тем, чтобы не просто объяснить его научное, да, вот научные открытия, научные его труды, востребованность. Специалисты об этом говорят. Я просто, когда читаю лекции, мне в Москве задают вопрос, а как же так? Вот такая была научная элита, которая вот бескорыстная, ни за деньги, ни за что, вот занимаясь самообразованием, вот объяснили происхождение науки на казахском языке. Авторы таких фундаментальных трудов. История культуры Ахмета Байтурсунова, книга «История мировой культуры» до сих пор не найдена. Угу. Вот я пишу об этом еще. Может быть, она где-то в кабинетах КНБ где-то застряла. История мировой культуры, написанная ученым, о котором пишут отзывы академик Ольденбург в Москве. Нет этой книги. Есть книга «Теория литературы». Я говорю, Бахтин. «Общность. Теоретический взгляд Бахтина и Байтурсунова». К сожалению, эта теория литературы на 220-й странице обрывается, предложение не закончено, то, что нам досталось. Я ищу вот остаток этой книги, может, где-то она есть. И третье, самое главное, чем меня поражает Байтурсунов и его поколение, это зная, что они обречены за неприятие советского, они знали, что их расстреляют. Они в советское время продолжали творить, работать, продвигая науку. Это является примером для нас. Мы же сейчас... Много чего сразу хотим. Мы не привыкли бескорыстно работать из любви к Отечеству. Мы забыли слово «любовь к Отечеству». Мы забыли слово «бескорыстное служение» интересам народа и нашей Родины. Вот они являются примером. Согласна. Вы знаете, у меня такое ощущение, что мы на лекции побывали. Такие интересные факты. Спасибо вам за это огромное. Я думаю, Агуль, еще не услышали. Я знаю, что сможем услышать. Ну, в следующий раз, наверное, уже. Агуль, мы просим вас сейчас обратиться к нашим зрителям вот именно с тем посылом, о котором вы нам говорили. Бескорыстно любить свое Отечество и просто пожелать всем хорошего дня. Да, слушателям доброго утра. Я хочу просто в эти дни напомнить в начале года, что была интеллигенция, которой мы можем гордиться. Это была слава нашего народа. И самым основным для них было это бескорыстное слушание к Родине. Конечно, из-за любви. Испытывая любовь к Родине, невозможно просто слушать. Есть понятие и пример того, как можно любить и служить Родине. Я просто хочу напомнить об этом, и чтобы мы сегодня много не ныли, а знали, что были примеры такого честного, ответственного служения Родине. Спасибо огромное. Хорошего Спасибо дня. Вам. Дорогие телезрители, ну а мы просим вас оставаться с нами, потому как впереди у нас увлекательный материал о выдающемся педагоге и просветителе Ахмете Байтурсунове. Смотрим. Просветитель, ученый-лингвист, литературовед, тюрколог, переводчик. Значение деятельности великого сына казахского народа Ахмета Байтурсунова трудно переоценить. В этом году в нашей стране отмечают 145-летие со дня рождения знаменитого общественного деятеля. Байтурсунов – один из лидеров национальной интеллигенции начала 20 века. Эта личность широко известна не только для исследователей и широкой общественности Казахстана, но и далеко за пределами Казахстана. Это один из инициаторов создания национальной газеты «Казах». В 2017 году сотрудники архива президента Республики Казахстан презентовали хрестоматию. Она включает в себя важные исторические документы. Среди них можно увидеть и напечатанные материалы, связанные с деятельностью Ахмета Байтурсунова. В этот же сборник мы впервые в полном объеме опубликовали и письмо Байтурсунова Сталину, его широко известное письмо. Это его идеи о реорганизации казахского края. Кроме этого, в архиве президента есть много других уникальных документов. Сохранились собственноручно им написанные автобиография, личный листок. Это его письма в центральные вышестоящие органы советской власти. Ахмет Байтурсунов оставил заметный след в отечественной литературе и письменности. Из-под его пера вышло много значимых трудов, например, поэтические сборники «40 башен» и «Маса». В 1912 году Байтурсунов реформировал казахскую письменность, основанную на арабской графике. Новый алфавит получил название «Жанаймле». И в начале 20 века, и в первые годы становления советской власти активно выступал за идею народного образования, народного просвещения, открытие казахских школ, коренизации аппарата –
государственного аппарата. В честь великого просветителя в Казахстане установлены памятники. Названы университет, улицы и школы в разных городах. В Алматы с 1993 года работает дом музея Ахмета Байтурсынова. Экспозиции занимают 3 комнаты: бывшую столовую, детскую и рабочий кабинет. Посетители могут увидеть здесь старинные предметы: чемодан, самовары, подносы. В двух залах представлены оригиналы ксерокопии уникальных документов и фотографий, рукописи научных трудов ученого и книги. Мадина Жалмагамбетова, Ильхам Аюпов, Жанакун. Программа «Жанакун» подошла к концу. Большое спасибо, что это утро вы провели вместе с нами. Пусть вторник будет продуктивным для каждого казахстанца. Увидимся завтра. До свидания.